елу мың теңгеге бай болудың формаласы мынау қылықтар былықтары деген еке ойламау деген кішкене қауіпті сөз сияқты иә өйткені көп қазақтыңс онсыз да күнделікті істеп жүрген ісі ғой ол ше өйтіп жатады ғой анау адам бүйтіп тыңдап жатыр досына қарап қоды анау қалай болып жатыр деген сияқты тұртшы ә иә негізі іш киім қымбат екен иә тек қана басыңды төмен қаратасың еңбек ете бересің болды нәскиің тесік болған ба сондай сәтте сіздере қуныш мыза маған іш киімді айтқан ойбай ұялып отыр едім айта берейін ашылды енді қыздар отыр мына жерде бар енді қыздар отырса да айтайын ама барып айтамын ғой қымбат туалетті моаляққуаныш мырза рахмет айтқым келіп отыр ойбай не болып қалды біріден бастап өткенде сіз аудиторияға бөлісіңдер мынаған жазылыңдар біздің каналға дегеннен кейін кәдімгідей жазылып кетті енді не ғой андай жақсы аудитория айтқанын тыңдайтын аудитория ғой с соған байланысты ана сыйлықты давайте соңында емес басында айтып алсақ хорошо қызық болатындап не айтасыз не айтқыңыз келіп отыр не беретініміз очевидной сияқты о бәрігін не бергіміз келіп тұрғаны ма инкубатор болып тұр ғой бүгін инкубатор нон стоп прогресс дейді ғой жаңағы тоқтау үздіксіз даму дейді даму шобай бизнес кулдың осыдан берсек қуаныш мырза хорошо беремі қанша қанша береміз қаншадан берейік өзіміз төртеу болсақ значит онда біз үш футболка беруіміз керек десең ба свитшот достар қуаныш мырза айтты біз сіздерге осы ненің астына осы видеоның астына бүгінгі тақырыптың астына әдемі комментарий үшін иә жақсы не түсіндіңіздер не түйдіңіздер сол тақырыпқа байланысты жазсаңыздар қуаныш мырзадан және осы төрт жігіттен сіздерге үш свитшот осындай иә ә. дәл осындай бағасы отыз тоғыз мың тоғыз жүз теңге айтып қояйын иә бұның бағасы сондай отыз ә, тоғыз ә, мың тоғыз жүз теңгелік сондықтан ә, реальны жақсы сыйлық алуға болады деп ойлаймын мен біліп отырмын қаір барлықтарыңыздар сұрйсызар үстіндегілер қанша қайдан алуға болады қанша теңге тұрады деп сіздерге сразу сыйлық берейін деп жатырмыз ал мырзалар ә, бүгінгі ерекше тақырыптардың бірі өйткені өткенде білесіздер мынау қарыз тақырыбы ең көп осы уақытқа дейін жинаған тақырыптардың бірі қырық мыңнан астам просмотр жинағн иә көргендер саны бойынша сол тақырыпқа жақын не қандай тақырып деп ойландым бүгінгі тақырып ақша жайлы үнемі біз айтамыз ғой ең бірінші жаңағы қарызды ойлама нені ойла шығынды ойлама ақша табуды ойла деп ақша табу деген не ол біріншіден иә ақшаны қалай көп таба аламыз ол және не үшін кейде осы үнемі ақша жетпейді сол мәселе бойынша мен қозғағым келіп отыр қарсы болмасаңыздар бойынша енді арамызда енді қуаныш мырза ең көп қа... <шу> ақшасы көп ең көп ақшасы көп и ең көп қарызы көп қарыз алған қарызы болған қарыз болған, болған. қы ақшамен ең жақын адам ретінде ең жақын таныс адам ретінде иә өзіңіз бір тәжірибеңізбен бөліссеңізші қуанш мырза мысалы мен жақын араға дейін біраз уақытқа дейін ақшадан қорқып келдім мен ған... мойындаймын қойыңызшы дж тіпті дұғаларымда болай атқан кезде ақшасрай алмйтыды түсініп қалғанмын оны мен кітапта жаздым ғой каетя ә иә кітапты жаздық ол әңгімені бетін ашып тастан оны бәрі оқымаған ғой да кітаты так что әйт құлан мырза сіз қорқасыз ба ақшадан қорыққан ба едіңіз қазір де қорқатын сияқтымын негізі үлкен ақшадан үлкен ақша деген қорқатын сияқтымынм ескен аға сіз ше ақшадан ба қорқасыз қорықпайсыз білмеймін қатты қорықпайтын сияқтымын жоқ анау неге ситуацияға қарау керек бірақ ана қорықпаудан бөлек қатты бір ұмтылмайтын да сияқтымын ше мына парадокс айтайыншы негізі парадокс та өте үлкен парадокс көп адамдар ойлайды ғой негізі бай адам бұл көп ақша табатын адам депші то есть бай адам көп ақша табатын адам деп мен негізі ойлаймын өте үлкен бұл өмірдегі біздегі айтылған парадокстардың бірі бай адам бұл ақша таба алатын адам емес бай адам бұл ақшаны дұрыс жарата алатын адам деп ойлаймын өйткені ақшаның өзінен ешқандай пайда жоқ мысалы үшін біз адамды бай деп қалай білеміз адамның киіміне қарап білеміз адамның машинасына қарап үйіне қарап там білмеймін көлігіне қарап жүрісіне қарап түріне қарап әлпетіне қарап білеміз егер ол жағы болмаса адамға сен бай деп айта алмайсың сондықтан кім ақша жаратады не одан кейін барып мындай нәрсе бар ақша тек қана жаратылған кезде ғана пайдалы ғой ақшаның өзі пайдасыз негізі мысалы үшін, үшін қазір сіздерге зимбабведің бір миллион зимбабеский долларды беретін болсақ ол ақша ғой бірақ одан пайда жоқ қой бізге өйткені оны түк істей алмайсың да сондықтан да ол теңгеге ауысқанда нес долларға ауысқан кезде ғана пайдасы тиеді немесе даже доллардың да пайдасы жоқ ол теңгеге ауысқан кезде пайдасы тиеді сол сияқты ақшаның бір затқа айналған кезде бір товарға айналған кезде немесе бір ақша жасайтын бір білмеймін білімге там болмаса инвестицияға айналған кезде ғана бізге пайдасы тиеді сондықтан да анау мысалы кімнің грант кардоның жақсы сөзі бар кешіріңіз кэш из тэш дейді да то есть кэш нал бұл мусор дейді есть кейбір адамдар айтады кш с кинг дейді ғой жоқ олай емес дейді да кш трол ақша нал наличка ол ол мусор дейді иә ол қоқыс дейді өйткені ол деварваияға ұшырайды инфляцияға ұшырайды сондықтан ол дер кезінде өзі бір басқа нәрсеге айналу керек та бір не тарихи кейс айтып берейінші осыған қатысты мына не германияда бундусландтар бар ғой былай жерке штаттар сияқты облыстар сосын олардың өздерінің ішкі заңдары болады сол кезде мынандай бір оқиға болған екен кейс сол бір жердің басшысын ыыы жаңағы теңгелеріне өздерінің валюталарына наклейка жапсырып шығарады ал наклейка бір шамамен бір екі айдан кейін ба өшіп қалады наклейкасы өшкен теңге теңге емес қой қағазда ештеңкеге жарамайды ештеңке сатып ала бұл оны не үшін істейді адамдар жаңағы ақшаны әкеліп бағана сіз айтқандай жинамас үшін да қоқыс қылып ше тез жаңағыдай барып бірдеңке алу үшін бір саудаға қызметке жұмсау үшін істейді да сөйтіп аа сауда саттық қатты дамиды өзі не ғой теңге мынау сауда саттықтың құралы ғой сөйтіп ана өседі де экономикаы қатты қарқынды өсіп кетеді сол кезде ол кісінің бір түйіні бар екен да айтқан мына теңге енді валютасы ол экономиканың қаны сияқты деп ше тезірек айналған сайын жаңағыдай тауарға немесе жаңағы бір белгілі бір өнімге онда жалпы экономика ұтады деп ше японияда қателеспесем японияда және швейцарияда сол осы жерлерде венгарияда сондай екен депозиттер бізге қазір қазақстанда депозит тоғыз да төрт процент қой иә японияда минус нөл нөл төрт процент ақша сақтағаныңда минус қылып беремін ғой иә минус нөл сол сақтағаны үшін ақша алады то есть ә, сондықтан да ол уақытта негізгі логика ол ақша жаратылу керек дейді да uh -huh. сондықтан д негізі ана ақша мынандай әңгіме айтуы мүмкін да ну конечно ақша жоқ ақша болса мендежара жарататын, жарататын едім депші uh -huh. ал ол емес қой сен ә, мысалы үшін елу мың дұрыс жарата алмаған адам ол бес жүз мың дұрыс алмайды ол ол дұрыс жаратылмағаннан кейін енді өспейді ғой иә ал бұл дұрыс жарату деген экономия емес қой иә әрине жоқ экономия деген нәрсе как бы білмеймінмын қараңызшы мысалы адамда мынандай бір нәрсе парадокс бар да уақыт жоқ дейді ол өтірік қой өмірдегі ең үлкен өтіріктердің бірі бұл уақыт жоқ деген нәрсе неге өйткені уақыт бар ғой қалай уақыт жоқ сен тумай жатып бар еді сен жоқ болғаннан кейін ол сенен тыс нәрсе ғой мысалы үшін тау жоқ деген сияқты ғой тау бар ғой сол сияқты уақыт бар уақыт жоқ емес уақыт бар бірақ сен уақыт анау іске қазір бір адам кездесетін болса уақыт жоқ деген сөз ол уақыт жоқ емес ол саған әлі пока не жоқ саған приоритетте емессің сен деген сөз ғой сол сияқты ақша жоқ дегенде өтірік қой то есть ақша бар ғой ақша жоқ боса, өліп болса өліп қаладысың ғой сен просто саған мысалы үшін курсқа ақша жоқ десең ақша бар бірақ курсқа жоқ та да, курсқа беретін ақша жоқ немесе курс сенің алдыңда приоритет емес қазақшадан қазақшаға аударса иә курстың құндылығы әлі ұдар өскен жоқ сезген жоқ олиал бізде біреудің туған күніне бару керек болса бір тойға бару керек yeah. табасың ғой сен иә yeah. мырза негізі мынау no. ақша жоқ <күрің> мен ақша таба алмаймын мен неге, мен кедеймін деген нәрсенің бәрі былай айтқан кезде бастағы психологиялық не ма сол кезде ол бір дұрыс емес настрой ма қалай или дұрыс емес бірдеңе ма қателік па не бол қараңызшы бәке мысалы үшін кейбір неге онда бәрі ақша таба алмайды онда егер былай қарап отырсаң жоқ мындай ғой ақша таба алмаған кезде бұл вопрос қандай сумма да мысалы үшін қазір мен ресторандарым бар кезде айтайын сол кезде ресторанда жұмыс істейтін кісі жүз жиырма мың теңге андай сын еден жуатын немесе ыдыс жуатын адам жүз жиырма мың теңге ақша айлық алуға болады әлі де солай қазір болмаса біреудің үйін тазалап жуып беретін болсаң тснда то ақша таба алмайды емес ғой ақша табы лады ғой біріншіден ақша таба алады значит істейтін жұмыстар көп стройкаға бар таксовать ет болмаса ыдысын жуып бер ең болмаса қазір ана жеткізіп беру қызметі иә курьер бол қара ақшадан табудан проблема жоқ иә таба аласың иә екінші деңгей бар бұл жерде енді ақша деген сөз олерде басында бар қанша ақша тапқысы келеді әрине Әлі, елдің бәрі тұрып алып мына жерде бір миллион теңге бес жүз мың теңге табу иә бұған Ә, белгілі бір қабілет керек бірақ мен ойлаймын ә, алматыда немесе алматы деп алайшын қазақстанда деп айтсақ болады жүз жүз елу мың табуға вообще мегер жоқ та да? оны просто жұмыс істеу керек сондықтан да ақша жоқ ақша таба алмаймын деген адамдар ә, бар бірақ олардың енді ә, да, жаңаы уақыт жоқ деген сияқты кішкене шындыққа жараспайды ақша бес жерге жаратылу керек немесе былай деп айтайыншыы ә, ақша өзіне жұмсау деген бар ғой біздеше өзіне жұмсау деген сөзді алатын болсақ мен ойлаймын ол ол қабілет алуға жұмсау керек ол бес түрлі қабілет бес түрлі салаға арналса ол өмірің байиды ең бірінші бұл денсаулыққа байланысты то есть ерте тұрып ерте жату болмаса бір арықтау жүгіру дұрыс демалу дұрыс жүру деген сияқты әңгіме бұл бірінші бұл қабілет бұл көбінес әдетте тегін оған жұмсаса болады уақытыңды энергияңды күшіңді ақшаңды да екінші нәрсе бар адамның психикасы адам қорқады ойланады білмеймін бұл жерде тоже медитациялар бар ол меита туралы кейін сөйлесеміз ол айна отдельно оны отдельно айтып береміз боса психологқа бару болмаса соған байланысты іс шаралар жасау сіздің таныс психолог менің таныс психологым бар екен білесіздер оны айтпай ақ қояйын иә ғой иә оны кейін айтамыз айттым о дәйретке жазда мен айтып беремін бәрінш үшінші нәрсе бұл біздің неміз жан рахаттығы дейді жан рахаттығы деген бар бұл хоббиге байланысты біреуге домбыра тарту ұнауы мүмкін біреуге балық аулау ұнауы мүмкін бұл адам мен руханиятты айтып жатқан жоқпын діни әңіме айтып тұрған жоқпын мен былайбще бұл өмірдегі ләззат алуға байланысты төртінші нәрсе бұл ақша табуға байланысты ақша табуға байланысты осыған уақыт энергия күшті ақша жұмсау керек то есть ақшаны ақша табуға жұмсау жұмсау и бесінші нәрсе бар бұл қарым қатынас жақсартуға арналған қабілеттер то есть осы жерде осыған байланысты қабілет алған болатын болсаңыз оның автоматически көтеріледі өзі құдай сөйтіп жаратып қойған сол сияқты ақша табу иә алла тағаланың беріп қойған ырызқы бар бір жақсы маған имам айтып еді ә, рызық бұл минимальный нәрсе депші ырысқ алланың парызы алла өзі береді оны сен өліп қалмас үшін беретін нәрсе кімге болсын кімге болсын иә алла тағала бір ақшаны береді ырысқтан дейді екіншіде береді өзінің рахымынан дейді иә то есть өзінің әділдігінен береді дейді екінші нәрсе бұл қабілет бұл ақшаға байланысты әрине сен егер сатуды білмесең сөйлесе алмайтын болсаң бл текст жаза алмайсаң болмаса білмеймін жұмыс эxзел файлды білмейтін болсаң п білмеймін қарапайым ана марғұланың жақсы сөз бар ғой гигиена дейді ғой минимальный білімдерді ші гигиеналық иә гигиеналық компьютерді білмесең ағылшын тілін білмесең онда бұл жерде енді қалай сен за чет чего маған кейбір кісі айтды қуаныш мыра сізмен ірге жұмыс істегім келеді дейді е мен де жұмыс істегім келеді бірақ сізде онда табы, бір тіл үйренңізсіз маған деген мейл ру деген почтадан жұмысқа жіберетін болсам мен жұмысқа алмаймын сізді неге өйткені мейл руды қолданатын адам мен үшін мен үшін ол ұн жақсы как бы специалист емес өйткені жмлда жмайл қолдану керек па жмлді қолданса өйткені ол жмл ғана емес үшін ғой иә жмйл д емес ол жерде шитісі бар доксы бар экосистемасы экосистемасын біледі деген сөз да сондықтан да мынау біздің уақытымыз тек қана ақша деп қарауға болмайды негізі жүз елу мың теңге жаңағы тауып жатқан кісі бар ғой ол кісілердегі көбінесе негізі үлкен ақша мысалы үшін бес алты жеті сегіз он миллион табу үшін ақша керек шығар бірақ бір миллион теңге табу үшін оған ақша қатты керек жоқ оған энергия мен энергия мен а, адам күш ресурсынды с керек қса мен аудитория қоятын сұрақ қояйыншы өйткені бүйтіп айтады жарайды айлық таптық бірақ айлығымыз өзімізден артылмайды дейді кредит төлейміз дейді баламың садигін төлейміз дейді продуктымызден артылмайды дейді бұл кісілер не істейді қалай немесе бұл сұраққа қалай жауап бересіз мысалы менде андай болған да біз өзіміз давай былай айташы өзіміз өттік қой одан қалай қалай осыны бұздық осы шеңберді мысалы менде мысалы байқайсыздар ма көбінесе біз қалтамыздағы ақшаны бір как будто өміріміздегі бір соңғы ақша сияқты көреміз да и ә. бұдан кейін бір ақша болмайтын сияқты соң соған бір жармасып аламыз мен өмірімде бір екі шешім есімде да әлі бұдан кейін болды автобуспен жүрмеймін дедім да бірақ анаған ешқандай мен күн сайын таксимен жүру таксимен жүремін дедім бірақ таксимен жүруге ешқандай ақшам жоқ ол кезде бірақ бүгіннен бастап последний ақшамды қазір салау мүмкін таксимен жүремін дедім сенесіздер ма бір екі айдан кейін есіме қайтадан түсті да уже таксимен жүремін ешқандай автобуспен содан кейін ешқашан автобуспен жүрген емеспін одан кейінгісі мысалы одан кейін ойлаймын да бір күн отырмын осы неге ақша жетпейді деген тек миым мүйін, миымда ғой деймін да себебі досымның тойы болып қалады бір туған күні болып қалады мен постеянно ақшам болса он мың теңгені беремін бірақ бір екі күннен кейін әйтеуір табылады ғой ақша деймін да яғни мен қолымдағы қалтамдағы ақшамнан айырылып қалуа қорықпай ақ қояйыншы деймін да біреуге беруден ше яғни ақша көп тек қана сен оны былай айтқан кезде анаған жармассаң мынаған қазір қатты сеніп қалсаң вот сенде қорқыныш пайда бола бастайды сен ертең одан бетер қорққан сайын ана ақша келмейтін қыла береді екенсің да мен жаңаы мәкеңнің несінен бір зат есіме түсіп кетті осы ана жиырма жасында болып шамамен енд енді үйленіп отбасын құрып жатқан кезде ғой оғанға дейін менде ана бір ақша қажеттілік немесе бір ақшадан ақша болмай қалады деген қорқыныш болмаған да сол бір мезетте бір пайда бола бастады ақшадан қорқу ақша болмай қалады деген қорқыныш ше ертең не болады сонда бір бастапжатқан кезде мені бір жолым болды да бір жаңағ ұстазбен ментермен отырып сөйлестік осы тақырыпты қызық бір теңем айтты Ө, бір түрлі естілді басында бүйтеді піл бар ғой піл жабайы кәдімгі табиғаттағы піл күніне қанша килограмм шөп жейді деп ойлайсың деді мен білмеймін дедім бір жүз бі, жүз елу шығар дедім сол кезде айтты деректерге сенсек үш жүз килограмм жейді екен дейді да күніне енді сұрақ дейді да осы уақытқа шейін бір піл өстіп аштан өліп қалды дегенді естідім ба дейді да ондай жоқ қой ақпарат енді көбінесе жаңағы браконьерлердің тасын тағы себептен ғой а енді ендіпілдің өзі дейді да аштан өлмейтіндей қылып жағдай жасалған болса сен не күмәнданасың дейді да сенің ризығың жоқ деп дейді і мә сенің ризығың бар тек амал етсең болды ғой дейді да содан кейін ана бір ақшасыз қалып қаламын ау деген қорқыныш болған жоқ менде ше шүкір бар ғой анау неде кин қойды қазір қарап отырсам жақсы бір не бар осы бүкіл психология басқа да білімдр ілімдердің бәрін басын қосқан андай бір сөзі бар да айтады негізі дейді адам өзі екі алдыға ұмтылуға байланысты жалпы ше екі нәрсе бар дейді да адам бір әрекетке барса екі нәрсені әрекет жасайды дейді или бір нәрседен қашады и или бір нәрсеге барады ұмтылады иә ұмтылады болды орысша айтқан кезде от или к деген бар дейді не америкаға барасың не қазақстаннан қашасың деген сияқты иә екеуі бір әрекет болуы мүмкін былай сыртынан қарасақ бірақ иә иә сол сияқты мын кедейліктен шығу аурудан қашу там ә, там қандай бар білмеймін безеуден кету деген сияқты бар ғой соның орнына сен әдемі бет там осы ә, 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 әдемі там дене ә. байлық деген нәрселерге болу керек о ойлап көрсең бар ғойүен иә әдемі сен қарап отырсаң кедей болып қалмау деген кедейліктен құтылу осы қарыздан құтылу деген сөз бар болмаса иә бұл қашу ә. болмаса ақша табу деген бар ғо басқа ақша табудың бер алу деген сияқты иә то есть басқа бір не бар ғой негізі мен ойлаймын андай бір айтады да мида андай тек қана нелермен ойланады дейді да зат есім сын ше мысал үшін қарызды бере алу десең қарыз дегн сөзді көреді болды да ол ә, ә. то есть ана біз идеалды күн деген жаттығу жазғанда айт, айтамыз ғой сен ана негативнй нелерді жазба депші например қарным кетті деп айтпа дейдін да сен сен денім там әдемі пресстер шықты сексен алты килограмм екенмін деген әңгіме айты дейсің ғой өйткені ол негатив ми ана түсінбейді қасын түсін да қасындағы нәрселердіші ажырата алмайды ажырата алмайды тек қана ол зат есім ма сын есімд түсінеді иә даже сенесім түсінбейді зат есімді түсінеді да жаңағы қарыз бі аурудан жазылып кетті деген сөз бар ғой ені сау деген әңгіме бір зат қослайыншы кішкентай балалард жүгіріп алыс ойна жүеді ғой біз күннен балаларға педагиалық тұрыдан айтатын болсақ не айтатынымыз не жүгірме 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 деп айтамыз ғой со мамалар айтады ғой жүгірме де отыр деп айтсаңыздаршы дейді да солкезде ны тыңдау ықтималдлығы өседі дейді да иә и сондықтан жаңағы айтайын деген нәрсем бұл именно ақша табуға байланысты а бірақ құдай тағала осы уақытқа дейін солай жасап қойған біздің ақша табуымызды қабілетімізге байлап қойған да қараңызшы біздің кез келген адам өзінің қабілетіне қарай алады кеше бір бауырымыз артын айтпай ақ қояйын қазір көрсе ренжиді бірақ енді шындық қой айтайын анай бір әңгіме айтады да мен дейді кейде й неде көремін осындайшы осындай жерлерде айтады сіздердің төрте төртеу түгел төртеу түгел болса да дейді анша мұнша курстардан естімейтін нелерді жаңағы естиміз ғой инсайттарды аламыз дейді да негізгі проблема қандай жаңағы бауырымыз былай айтады мен дейді сендерге дейді қазір өзімнің білімімді дейді қараңыз өзімнің білімімді сіздерге марафон немесе курс ретінде сатсам болатын еді дейді бірақ оны білімімді сатпай ақ қояйын үйтіп мен сендерге тегін берейін лучше осы жерден бірқ сендер маған ақша беріңдер бердіңдер ені жаңа дг өздеі біліп отрқан ренжісе ренжиді енді айту керек болды бұл кісінің проблемасы қандай қай жерден туындайды білім деген нәрсе бұл мағлұмат емес қой әйтпесе та білімнің көкесі тұр ғой қазір кеше айсұлтан не планшеттің несі істемей қалған ғой ручкасы соны қалай істейтінін білмесе жазып қойпты неге гуглға почему не работает ручка не apple pencil деп любой кез келген мағлұмат ютубта бар мәселе мағлұматта емес қой мәселе нәтижеде сондықтан да білім жаңағы біздің көптің кейбір курс жасап жатыр басқа астап жатыр жақсы рахмет алла тағала берекетін берсін бірақ ол білім беру емес та ол білім деген нәрсенің артында егер қабілетке апармаса онда ол қатты білімге жатад ма жатпайы ма ескенамзң педагог ретінде қалай ойлайсыз вообще мына жағынан қызық сияты ыі бізде мысалы білім беру министрлігі дейді да немесе жалпы білім беру деген сөздің өзі ыыі әрекет шектеп тұрған сияқты да білім беру бітті әңгіме бітті сол жерден бердік все арз өз жұмысымызды атқардық әры қарай өздерің білеіңдер бірақ орыс тіліндегі сөзі ұнайды маған қандай образование дейді да яғни сіздің образыңыздың қалыптасуына жұмыс істейді да олар негізі шын мәнісінде бізде білім алу барысында бір мысалы позицияға қатысты бір түрлі дүниелерге құбылыстарға қатысты өзіміздің пікірімізге келуіміз керек еді ғой негізі мектептегі болсын университеттегі болсын білімнің түпкі көзі дегені бағана жасампаздық қой бәрінің алып кетіндігі ше негізі болу керек бірақ біз ана білім беру деп атап кеткеннен кейін сол білім берумен тоқтап қалған сияқтымыз да иә сондықтан мен осына, ана осыны а ара жігін ажыратып жатпау үшін мен соны қабілет деп айта салдым да қабілет деген сөз жаңағы сөз ғой саған дейін жоқ еді бар болды сенен кейін немесе сенен кейін нашар еді жақсы болды ә. бітті осы өзгерісті жасай алсаң смело бес жүз мың теңге аласың ғой а былай айтуға болады ма егер сен осы қабілетің сұранысқа ие болған сайын және оны сен ғана істей алсаң мысалы уникальный болған сайын алатын ақшаң да көп болады иә иә и оның алаңы кең шексіз сізде шоферіңіз болды иә ан шығарып жүрдіңіз шығарып жүрдіңіз ғой ол машина ідей алады бірақ оған негізгі көмекшілік қабілеті болған жоқ қой ода қараңыз болмаса ойлаңызшы қасыңызда қазір сіз кімге ақша төлеп жатырсыз және не үшін төлеп жатырсыз жақсы қабілет келісемін енді қараңызшы мен былай ойлайтынмын да кезінде мен бір досым бар ақшасы көп квартирасы квартиралары бар Ең мен енді бай ақшасы бар бірақ оның мен ойлайтынмын осы уақытқа дейін қабілеті жоқ деп сөй қазір ойланып қарап отырсам қуаныш мырза ол жігіт всегда радостный иә күліп ойнап жүреді ә, адамдармен ыыы ә, тіл общениеге тез барады ал бұның өзі қабілет қой конечно коммуникация ал қабілет деген тек қана білім емес қой сайт жасау емес ол ә. сол қабілет қой қарап отырсам бұл ыыы ә, мынандай да ана ойына еркіндік берген да ойына еркіндік берген ол ен бала кезінен бар ма ә, жаңағы сөйлесуі яғни адамдармен қарым қатынасы бұл да қабілет иә бірақ мына біздің көрерменде анандай қателікке түс қалмау керек менде ол қабілет жоқ екен депші иә кейбір кісілерге тума тума дарын месси сияқты тума дарын болады біз құпия кітабында айттық қой елдің бәрі месси бола алмайды жаңағы кісі ол өзінең ә, тума дарын жаңағы общательный болмаса жаңағы әңгімені әң, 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 құра алатын адамдар бар баяғыда бір үлкен қателеспесем бір халифтің ба бір патшаның алдына келіп бір кісіні шақырыпты ана өнерпаз жаңағы өнер адам екен сөйтсе ол жігіт осы жерден тұрып екі метрден екі метрден жіп лақтырып инеге кіргізеді ек инеге кіргізеді екен ине салып тұрады лақтырғанда жіпке кіреді екен анинеге ші инеге не несі тесігіне кіреді бүйтіп ше бәрі шапалақтайды бір лақтыра шапалақтайды екі лақтыра шапалақтайды үш лақтыра шапалақтайды Қыз бәрі келіп жаңағы падша келіпті көрдіңіз ба міне қандай деп сонда жаңа айтады екен ғой мына жігітке жүз алтын беріңдер деген ғойсо ғо, молодец красавчик деген ғой сосын айтты және де бұған жүз дүре ұрындар деген ғой сосын бәрі таң қалып, неге десе мынау жүз алтын оның еңбекқорлығына еңбекқорлығына жүз дүре бұл еңбегін зая кетіріп пайдасы жоқ нәрсе үшін деп ше сол сияқты біз негізі өмірде қаласақ та қаламасақ та қабілеттер аламыз негізіше бүгін біз экзамен алып отырмық қабілет бар ол адамда и бірақ көз алдында тұрған ақшаны көрмейді мысалы таргетіне екі мың теңге салып алпыс мың теңге шығарып жатады сосын клиент аз келіп жатады енді элементарно оған кішкене көбірек ақша салса көбірек ақша табатын көз алдында тұрған нәрсесін көрмейді ал бұл кісілер туралы не дейсіз бұл мышление ғой мышление адам психикасы ғой бұл да қабілет па сонда әрине бұл қабілет қойқара мысалы үшін қараңызшы мысалы үшін анализ жасау бұл бұл қарапайым риск анализ деп аталады мысалы үшін мынандай деп айтамын ғой риск анализ деген қандай сен ә, мысалы үшін айталық жаңағы досым ше любой нәрсеге бара береді рисковать ете береді қуат жоқ риск анализ деген бар да мысалы үшін аласың да айталық таргетке жіберіп жатсың он доллар жібердің болмай қалса он доллар жоғалтасың ал бірақ болып кетсе айталық қырық доллар мы үшін доллар табасың болмаса жүз доллар табасың то есть осындай ал біздікілер наоборот қой жаратады жүз доллар болмай қалса жүз доллар жоғалтады тапса жүз доллар табады да жүз он долларғ қайтарады да онышы то есть сондықтан да бұл бұл да бұл да қабілет қой қабілетті шыңдау үшін шың, адам кішкене күшін жұмсаса негізі келеді негізі келеді бізді мысалы үшін ана коучингке қарашы коучинг бес қараш, миллион теңге тұрады біздің коучин бес миллион теңге тұрады оны былай жарнамаламаймыз да қатты былай айтамыз бірақ елдер естіп келеді ғой өйткені алдыңғы коучингті келіп нәтижесін алып кеткен адамдар айтады да сен егер шынымен де бар ғой анау бір ана байқап отырсаңыздар ана бір топ мамандар болады ыы ә, жаңағы топ дәрігерлер болмаса бір топ урологтар ана еркектдің арасында бар мынау кісі мықты маман там жіберейік ол ешқандай жарнама жасамайды сондай да действительно бір нәрсенің шакунин дейді ғой шакунин бір нәрсенің шебері болған да бүгін айтайын бір қарындасым келді нда бір неге разборға келді бір қарындасым бір тіл енді тіл үйретеді екен да шет тілін үйретеді екен сол жерде жаңағы мектебі бар маған келіп тағы да қасына параллельно ә, бір басқа бір бизнестің атын айтайықшы бір кондитерский ашқысы келеді ашқысы келеді да не үшін десем өзімді басқа жерде көрсем, көрсем деп едім дейді а бірақ мынау тіл үйрету жаңағы мұғалімдігі оған қатты ұнайды екен да тауып жатыр бір миллион теңге бір миллион теңге мен қатты сатқан үшін деп айтпай ақ қазір еңбегінің берекеті деп алайыншы иә соны нарыққа керек жасай алады деген сөз ғой айтамын да сен мына кондитерскийға не үшін келдің жәнм деймін ғой сен вообще каким боком келдің мен өзімді жетістікке жете аламын ба момест өзімді да лайықпын ба өзім істей аламын ба деп тексерейінші деп едім ейді да айналайын сен тексеремін деген өзімнің жетістік дегенді мынау немен кондитерскийм қалай байлап алдың сен деймін ғойсонда айтамын да мен дейді өзімді дейді мен бір емес өзімді шектегім келмейді қараңызшы өз мен өзімді шектегім келмейді дейді мен бірнеше салада өзімді жетілдіргім келеді дейді сонан айтамын да жаным қарашы сен деймін әлі ііі еще сіздер ол айтты маған ұнайды сіздер сіздер сияқты мектеп ашқым келеді дейді да жағы алдындғы енді жаңағ кондитерский деген былайша атқана бір общепит қой енді общеитмен көремн ғо айтамын жаным керек жоқ жоқістемей қой деп мен айтамын да қарашы мен қазір ә, адам деген ажырасып кеткен әйелін қызғанбайды ғой деймін да өзінің барәйелін қызғанады ғой деймін мен саған қазір өзімді кезіндегі айналысқан жаңағы бизнеспен қызғанып тұрған жоқпын деймін да мен негізі қазіргі келді мынау біздің бизнес көрдің ба жақсы екен үйрен деп айтып жатырмын ғой деймн да қызғансам ол қазіргі бизнес қызанадыдыеын ба өтіп кеткен бизнст қызғанбаймын ғо деймін да ана нәрсе саған общепит керек емес деп соны бір көндіре алмай қойсың да айтамын да сен жаным қара сен вебинар істей алмайсың автоворонка істей алмайсың сені әлі финансовый нелерің жоқ пениелдарың жоқ сенің әлі мына тіл жаңағы мектебінен алдыға баратын саған әлі деймін да төрт жылдық жұмыс тұр саған қайяақтан идея келді деймін да анакондитерскийді ашушы өйтіп отырады да е онда деймді, деймді, сен онда деймін да енді қарашы деймін да сен деймін ана жерде з тяп ляп істейсің ғой сен ейд енді қара сен қазір кондитерский ашасың тек қана кондитерскиймен айналысатын айталық біздің әсел жұматай сияқты бар қарындасымыз бар болмаса тағы мен өзім қарындасым әселе бар, Бұл, бар. Ө, солар тек қана тортпен айналысатын адам сен келеді да қадайды болмаса тіл мектебінде тек қана тіл мектебімен айналысатын адам қадайды сен ертең салон красоты ашамын деп айтуы мүмкінсің тек қана салон красоты ашатын адам сені қадайды сене ә әр нәрседен непонятный болғаннан гөрі бір нәрсемен до конца айналысайшы деймін да жаңағы шы ол қамыа былай ғой өзімде де болды ғой менде бизнес болды білесіз ғой сізге келдім айттым мен патолог бұл мен аны жапқым келіп жатыр деп айттым ғой бірақ қазір қарап қарасам қазір ну ол неге патолог емес и оны жалғастыруға болатын еді да yeah. даже бірақ мынандай ғой адам бір үш жыл сол бизнес жасаған кезде ана бизнестен желание кетіп қалады андай ғой басқа қызға қараған сияқты ғой на өзіңнің бизнесң не недейдіе мынау астафралла мыналар не ейді бейбек мырза қандай адмдар әкеліп қойғансыз қасымызғас төртінші адамды өзгерту керек жоқ енді жоқ енді анау басқа біреудің бизнесі шынымен бір әдемі сол жақтан көп ақша табатындай болып көрінеді да ол бастапқы кезде қазақстанда сен бір нәрсе саған дейін жоқ еді бар болмаса нашар еді жасарту бойынша кез келген саланы алсаң мысалы үшін қараңыз фотограф қарап отырсаң банальный вообще ешқандай мигері жоқ нәрсе сияқты бірақ сәл бұл темаға үңілетін болсаң бөлінеді там семейный фотограф нью жаңағы әйелдер нелер бар жаңағы қарап отырсаң тек қана бір әйел кісі бар тек қана жаңағы әйел кісілер шешініп жаңағы өзі түсінеді білмейін өзінің сондай несі бар шығар қиялы бар шығар болмаса тек қана әйелдердің портреті тек қана еркектердің портреті болмаса дамир өтеген сияқты тек қана журналдың обложкалар жасайтын портреттер бар сол сияқты детский фотограф бар детский фотографтың ішінде нew бөрн деген бір фотограф бар аналарға кіретін болсаң мә анау не сексен тоқсан мың теңге алады мейрбек мырза екі ай бұрын бала тума жатса заказ бересің ғой анаған тоесть түсініп ба бұл әлі әшейін фотограф деген ең конкурентный жаңағы нарықтың өзінде осындай егер сен профессионал болатын болсаң бір, бір салада онда сен не боласың жаңағыдай саған спрос көп болады енді бұл жерде әңгіме қайтып келуі мүмкін кәсіпкерлікке байланысты кәсіпкерліктің өзі аты айтып тұрғандай кәсіп кәсіп деген нәрсе бұл былайша бір қабілет бір өнер ғой негізі бұл мамандық қой кезінде әртүрлі курстарға барып сайт жасауды үйреніп алдым ә, сайт жасауды үйреніп алдым и бір күні сайт жасаймын не істеймін и ойланамын да сайт жасауды білемін бірақ қабілетім бар ғой и бірақ оны сату білмейді екенмін да yeah. яғни бұл жерде қалай ойлайсыздар мысалы адамда тек қабілет болу маңызды емес еще сата білу керек қой одан кейін онышы мен мені танитын біраз адамдар бар біраз нәрсені біледі қолынан нәрсе келеді бірақ ананы сата алмайды элементарно жақсы мен онда былай айтатын едім ақша табу үшін менің ойымша екі қабілет өте маңызды біріншісі сата алу екіншісі адамдарды басқару иә сен адамды басқара аласаң сататын ала аласың ал қалғандары опыт мен күшті білемін деген нәрселердің барлығы ә, жеткіліксіз мен айтайын бұны ба бұның бәріне бір ақ қабілет бар негізгі қабілет бұл коммуникация коммуникация ғой қараңызшы ә, ә, мейірбек мырза ақша қатаңыз сату деген нәрсе бұл тек қана ә, негізі бартер ғой мысалы үшін балам айтасың сен айтасың көндіресің ол айталық мысалы үшін мектепке барғысы келмейді сен оған мектепке баруды көндіресің бұл да сату ғой сен оған мектепке баруына сен бір нәрсе қылып саттың обмен болды былайша айтқанда көндіру ғой сату деген негізгі сата алмаймын деген өтірік қой тем более үйленген адам сата алмаймын деп айтуға правасы жоқ та қараңыз жұмысқа тұрып кезде сіз резюмеңізді жазасыз ол да сату процесі қой и ә, олда біреуді се мен нормально істей амын деп көніру ғой сондықтан да бұл сату деген нәрсені міндетті түрде кәсіпкер болып қажет жоқ қой -қа. сен біреудің астына қол асында жұмысқа тұру да сату ғо мын жерд мысалы үшін қзір видео түсіп оқытған қана адамдар бар біздің оқушылаымы отыр бұл кіслер де сатқан ғой өздерін мысалы ене мынандай болды да мен өйткені өмірде ыыы тікелей сату ең қиын процесстердің бірі менің өмірімде білмеймін ол менің психологиялық неме байланысты ма немесе бір ерекшелігіме байланысты ма бірақ ыыы ә, ә, әкем мен мектепте жүрген кезде көлік жүргізетін қоғамдық көлік автобус қалада и арасында мен каникулда кондуктор болып шығаратын ашылы атс и сол кондуктор болып шыққан кезде ең жаман жек көретін жұмысым солардың бірі еді да өйткені ана жұмыста мен ұялатынмын істей аламын несі бойынша прямо по ташкентский бақыру келе бетім дірілдеп кететін негізі ше ана айқайлаңызшы бәке қандай қайсы сені жақсы көретін он оны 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 қайтадан ана немді ана айтышы айтпас үшін жүрміз ғой дейсің сол кезеңге түсіріп жүрмін сол сол моменттер одан кейін жаңағы ана мамам базарда жаңағы аяқ киім сататын и базарға точкасына кейде менің орныма тұршы дейді да ең жек көретін нәрселерім де сонышыадамдард қыздар келіп қалады қалады одноклассник келіп қалады группаластарын көріп қалады бір рет автобуста кондуктор болып тұрмын бір параллель социологияда оқитын бір әдемі қыз келіп қалса болаы маған блин ана барғым келмейді ғой ананың қасына барып ана жергеші есіктң алдына барып тұрып иә и өтіпат и көріп ұялып тұрмын өте бер төлемей ақ қой дедім анананшы бірақ ана жерде жер кеттім да до и сондай моменттерде менде өмірімде үш рет болған да бір рет кондуктор болған екінші рет жаңағы базарда тұрған үшіншісі охранник болып келгенмін ойбай охранник ә. болған кезде ауылдағы бір класстасым келіп қалса болады май бір күні ана и со кезде мен соңғы рет өмірімде сол болды да енді бұдан кейін мен ешқашан бұл деңгейге түспеймін дегенші деген ші жоқ сондаболд жаман деп отырсың ба сонда ма қалай мен қуаныш мынадай ғой мен үшін ұят болды білмеймін ол менің інім мысалы менен кішкентай ол істй беретін оғаншы вообще проблема жоқ ол наоборот жазда сөйтіп жұмыс жасап ақша тауып алатыншы бірақ маған анау бір жаман көретін или мен өзімді бір достоймын деп ойлап қалған ба бірне сен, жоғары нәрсеінше и тура сол сияқты мен кейін түсіндім да маған өмірдегі мына оффлайн сату дейді ғой адамдармен көзбе көз сату ең қиын процесстердің бірі екен мағаншы сөйтіп мен алдым да сөйтіп офлайн сатпас үшін онлайнға кетіп қалдым менші ту әкез сол үшін анау анау интернет жаңағыдай сайт жасай да одан қайта мен алдын ала маған мынандай жасауды үйрендім да жаңағы өзіме ұнамайды ғой ана процесс барушы адамдар маған уже келгенге дейін мен сатуды үйрендім сол алдын алдын ала интернет арқылы мен өзім таныстырып қоямын оған жаңағы рекламаны үйреніп аламын мықты жарнама жасап қоямын уже мен келген мен біліп отыру керек біріншіден ол сондай талаптар қойяамын уже мен уж брғанға дейін мен ол дайын тұру керек мен уже бағамды білу керек менің атақ дәрежемді білу керек деген сияқты ой жаңағы ақшасын аласыз болды барып иә тек қана тек қана көндіру последний сөз айту керек болды мысалышы сондықтан mm -hmm. маған вот өмірдегі ең қиын сәттердің бірі сол болған да мысалы mm -hmm. сондықтан егер біреулерге ол нормально болуы мүмкін да mm -hmm. ол істей берсін бірақ маған охрана кондуктор деген өмірімдегі ең жек көретін и мен үшін жаңағыдай қатты әсер еткен анау ең подвал дейді ғой сол болған да бұдан кейін мен еш, ешқашан еш жұмыс жысамаймын деп өзіме уәде бергенмін бұдан кейінші ші до сонда мықты маман боламын чтобы жұмысшылар мен мамандар ана кәсіпкерлер өзі шақыратын деңгейде болу керкпін деп өзім негізі бар ғой енді і біз үшінші неге барамыз ғой үшінші айда шығамыз ғой жаңағы неде интернет маркетингте сол кезде сұраймын да менші сіз интернет маркетинг болған кезде прям идеальный сіздің ситуацияңызды күн емес идальный күн емес идеальный ситуацияны елестетіңіз деймін да сіз мықты мамансыз сонда сізге қандай ресурстар ашылды деймін ғой алдында оқ еді бірақ қазір бір қандай ресурсар ашлады десем соған айтады бәрі айтатын нәрсес ғой адамдар өздері маған кеді дейді да мерек мырза жақсы айтып берді иә көп адамдар негізі бар да сол бір зат қосамбола ма мысалғы андай кісілер де болады жастар мысалы шетелді бітіріп келеді мысалы жақсы жоғары оқу орындарын немесе қарапайым өзіміздегі бір оқу орнын бітірген кезінде оның еңбек нарығынан бір жұмыстан күтімі әлдеқайда жоғары болады шамамен ол бір креслоны күтеді ше өзі яғни бағанағыдай өзін мысалы қарапайым төменнен менеджменттің төмен сатысынан бастауға лайық лайықемеспін деп санайды ол мысалы мына мәкеңде болған ситуациямен екеуі бір қателік пе әлде екеуі екі түрлі зат па жоқ қарасаңызшы ыыы ә, мейербек мырзаны мен қараңыз мейірбек мырза енді қазір бізде кәсіптеміз ғой шынымен де ә, сату саласында сату жағында мекең араласпайды мен өзім ә, істеймін ол жерде ә, м деген сияқтылар бірақ мейірбек мырза мейрбек мырза бұл өміріндегі демей қояйын бірақ біздің арамыздағы ең үлкен сату жасап қойған ол кісі өзін маған сатқан да мен бұл кісіге барып партнер болайық деп айтқан адаммын ғой то есть мейірек мырзаны қарап шадасуға болмайды өйткені бұл кісі қанша уақыт жүрді кейде тегін жүрді жұмыстарын жасады мен ең бірінші есімде отырған кезде мен баяғыда жүрген кезде сайт жасағанда сайт не үшін істеп жатырсыз дейтін мен түсінбейтін бар ғой менші там ватсапқа жібере салайық та деп ойлайтынмын мысалы шы енді былай қарап отырсаң өзінің иерархиясы бар да мысалы сен ең бірінші студент боласың иә студент болғаннан кейін начинающий маман боласың бастапқы маман боласың маман болғаннан кейін бастық боласың сол бөлімнің содан кейін біраз уақыттан кейін енді уже сол жерде біраз жыл тәжірибе жинап ана компанияда үйреніп алғаннан кейін өз кәсібіңді бастау керек деген осыған классикалық иерархия болмады ма осы уақытқа бұрына... дейін бізге айтқан ба иә yeah, бізді үйреткен біз не істеген да мысалы а қазіргілердің көбісі бірденнен студенттіктен кейін сразу бизнеске түс келеді да а кез келген мысалы қараңызшы ана олег тинькофтың несін жаңағы бұрын көп оқитын да енді бизнес бастап жатқан кезінде айтады да е бар бір жерге бір екі жыл жұмыс істеңдерші сол жерде үйреніңдерші сол жерде жаңағы түсініңдер одан кейін барып сол жерден тәжірибе жинап барып қана бизнес ашсаңдар сол кезде түсінемін да ал көбісі бірденнен әлі дайындық кезең дайындық кезең деген нәрсе бар да ол кезеңнен өтпестен үлкен ақшаға жүгіреді сөйтеді барып былай айтқанда қадалады и Ө... бизнестен анау уже беті қайтып қалады бизнес менікі емес мен дайын емеспін мен андай емеспін деген сияқты сөздер басталады ө өт а анау сияқты ғой жаңағы дайындықсыз ufcг кіріп бір ә бірінші бірж таяқ жап қал деп проблема ода емес қой проблема дайындықсыз да ғой дайндық uf де емес қой жаңғы неде емес қой жаңағы сіздің сұрағыңызға жауап ретінде студенттерге ше адамдардың жалпы біздің қазақтар анау мен түріктермен араласамын ғой айтады ғой мә дейтін мен қазақтар сияқты дейді мен қайта түріктерге кәсіпкерлік бойынша қатты сынамын және оған мен қызығамын айтады ғой қазақтар сияқты дейді кәсіпкерлікке құмартатын адам көрген жоқпын дейді, болды, дейді? не болды десем бір өзінің несі бар нд бухгалтерский компаниясы бар маған дейді да бухгалтерия стажироваға келді дейді бухгалтерлер сөйтіп бір жарым айдан кейін өзінің компаниясын ашып кетеді ғой н риза боласың ғой дейді ол ладно дейді менде жүргендердің бәрі өзі компаниясын ашқысы келеді дейді да бірақ анау жаңағы сіздің неңізде ііі ә, сіздің жаңа кейсіңізде бір қандай да бір қазақтардың үлкен ә, амбицияға деген нәрседен мен бұны ешқандай жаман нәрсе деп көрмеймін өте жақсы нәрсе бірақ просто неадекватный болған жаман да қандай нәрсе егер студент ақша тапқысы келеді проблема жоқ мен не істейтін едім мен примерно қарайтын да ең оңай маған жақын не біреуге видео түсіру біреуге сайт жасау біреуге текст жазу біреуге экзел жасау разница жоқ қандай біреуге одинес біреуге білмеймін визажист oh, мен алатын емд сол қабілеті алып қайсысы маған жақын сол қабілет бойынша жұмысқа тұратын едім мен қараңыз бірінші курс екінші курста құдайға шүкір бір жағынан да бір жағынан да өкінішімізге орай қазақстанның білім сапасы жерде жатыр заочно оқысаң да бүйтпей әйтеуір ана жаман нәрсені жақсылыққа қол минусты плюсқа қолдансаң болады иә қараңыз мәкей барады сөйтеді да примерно біреуге көмекші болады біреуге бірнәсе біреуге эxзл файл біреуге білмеймін қыз бала болатын болса помощник секретарь болып жайлап береді да бірақ жақсы бір ғана жұмысты экзел жасай алады кейін дамыта береді арасынашы болды ана жерге ол төртінші курсқа барған кезде спокойно ол уже кәдімгідей сол екі жыл жұмыс істеген адам болып жұмыс істей береді да жақында бір интервью есімде жоқ кім айтты жаңа амбицияға байланысты келтіп жатыр да мысалы егер дейді да адамда амбиция көп болды дейді бірақ ол еңбекқор болмаса дейді жаңағы біраз уақыт сабырлықпен жұмыс жасап неш онда оның ол ешқандай жұмысы ұзаққа бармайды ол дейді мысалышы бірақ екіншісі бар дейді мысалы еңбекқорсың бірақ амбицияң жоқ болса сен бір магазин деңгейіне аса алмайсың дейді нмырз Қа, сіз айтыңызш қалай ана федор овчинников айтты ғой деймі сон сол интервьюнда оқып қалдым ғо деймі и айтады да сен де дейді қазіргі заманда үлкен жеістікке жету үшін сен еңбекқор болу керексің дейді сабырлығың мықты ішіңдегіші күте алатын ұзақ жобаны жасаын екінші амбицияң мықты болу керек дейді үлкен жоғары жақта ұмтыл дейді да мысалышы қараңыз ыыы жаңағы а бізде көбісінде амбиция көп бірақ еңбек еткісі келмейді мына жағынан илинаоборот наоборот айтшы наоборот айтшы қабілеті жоқ т о амбицияға жауап беретінші иә жоқ енді үшін еңбек керек қой и еңбек еткісі келмейді мен сабырлық жоқ жаңағы мысал бойынша күткісі келмейді иә студент кезімде мен қазір мынандай ғой өзім студент болғанмын сол кезде мен жұмыс іздейсің да енді еңбек қой енді иә сол кезде мен жұмыс іздегенде есімде өзім маған кез келген жұмыс болады мен прям аламын да сөйтіп звондаймын маған кез келген жұмыс болады мен есімде мен официант болдым ыы қазір маған қуаныш мырзаның сөзі ұнап жатыр сол сен бірінші курстан бастап немесе жас кезінен бастап мен даже тегін жасауға тегін жүріп опыт жинауға дайын едім өйткені ол саған болашақта көмектеседі бұл жаңағы айтқан сияқты ғой еңбекқор болып иә еңбекқор болып сен азынан кешке шейін жұмыс істеп бірақ андай бір жақсы амбицияң болмаса тожежқ қатн деген теңге алмай иә иә тегін емес қой ескендір мырза білесіз ол ескендір мырза өте глубокий ақша деген ескендер мырза үшін теңге деген айтпасам болаым сы оқиға ол валюта айтып берңізші ескенер мырза мынандай болды ақша деген нәрсе ескендер мысал үшін ол не емес теңге емес мынандай бір не валюта ма жоқ қатты әсер еткен заттардың бірі нархозда оқып жүрген кезде біздің бір ұстазымыз болды сол кісі бізге ана ақшаның анықтамасын әжептәуір кеңейтіп берді да біз ол уақытқа шейін а тар қабылдап жүр екенбіз бір жағынан анықтаманың дұрыс болғаны да дұрыс неге өйткені біз пікірді қалыптастыра алу үшін бізді анықтамамыз мысалы біз ақша деп әркім әртүрлі зат түсінетін болса бір ортақ пікірге келуіміз екі талай да сол кезде ол кісі бүйтті ыыы қалтасынан алып шықты да ішінен жаңағы теңгелерді алып шықты амиян деген жаңағы кошелек кошелек а мынау не деді сосын бәріміз бір ауыздан ақша дедік сосын ол кісі партаны да мынау не деді бұл парта дедік та сосын мынау ақша емес дейді да қолындағысын бұл валюта дейді яғни бұл мысалы ақша деген жалпы айырбас құралы болатын болса валюта ол сауда құралы дейді да яғни біз жай ғана валютамен ақшаны өлшейміз дейді кез келген айырбасқа жараған заттың бәрі ақша егер мына парта біреуге керек болатын болса ол ақша яғни ақша деген территориясын кеңейткен кезінде біздің ол денсаулығымыз ең базасы иә мысалы жаңағы қарапайым күзетші болатын болсам немесе бір жерде жүк көтеретін болсам мен денсаулығымды саудалап жатырмын да соны белгілі бір жаңағы алпыс мың жетпіс мың деген валютаға айырбастап жатырмын теңге ма доллар мен кете береді немесе жаңа қарапайым уақытында яғни бұл жерде денсаулық уақыт жаңағы білім тәжірибе бәрі белгілі бір деңгейде ақша болып тұр да проблема біз сол ақшаны яғни дұрыс теңгеге дұрыс курспен алмастыру конвертациялау қабілеті болмай тұр ғой бізде ше валютаға яғни ана ақша деген әңгіме біз көбінесе ақша деп теңгені айта береміз ғой кеңінен қарап отыр да иә жаңағы оны сұрақты негізі иә шынымен де бір валюта алғың келеді жоқ иә дұрыс оған енді бір нәрсе бересің ғой бірақ мен андай да шартта біздің бұны да құпия кітабна айттық қой бірақ шарттар қиын болып кетті да бірақ мен қазіргі соңғы түсінген нәрсем шынымен де бар ғой ең қарапайым ең оңай миғада отыр эконом теорияға қаты болмаса керек емес та иә бірақ не жаңа қабілет та сондықтан да мен ойлаймын күшті қабілет алуға сарп ету керек бұл бірақ мынайыша түсінікті болу үшін бізге қазір ана қазаққа түсінікті болу үшін орысша сөйлеу керек болды ғой қабілет деген не ол навык навык иә қараңыз енді навык деген байланысыдеп айтуға болады ма ағылшынша жоқ жоқ не ғой жоқ егер навык болса онда хабитс болады ол жоқ хаби хабижқ хабит деген не ол әдет әдет ненді қарашы мен сізге айтып берейін кейсімді асхат аға бір рет анкарға барғанда салдым ғой несін сторисінда ең бірінші қалай не қылдық асхат ағаға мен екі нәрсе үшін екі нәрсе үшін керек болған сияқтымын өзі айтады ең бірінші нәрсе күлесіздер бұл турецкий шай жасау үшін мен неге барған кезде неге бір күні неге консулдыққа бардым сол кезде ана турецкий шай жасау бойынша не қылдық мен жаңағы сол кезде балалармен квартирада тұрамыз и турецкій шай жасайтын нелер болды жаңағыдай заварканы алу керек оны бірінші шаясың жуасың шу қойған кезде ыстық суды аузың шына құясың и сондай әдемі мықты шай шығады да бұны өзім сөйтіп ішетін ұнайтын түрік тілді шай и сол бір күні барған кезде қарасам мен ақыры бір отырып қалдық күтіп қалдық мен кухняға кірдім да жаңағы шай істедім сосын келді де бәріне мен кухняда жүрмін ақыры ішкім жоқ бір кездесуге ма шақрды ма сондай бірнәрс болд сосын бардым да шайды дайындап таратып бердім сөйттім да жаңаы асхат аға келді асхат аға шайды бердім едім тіп бүйтіп қал кім істеді мынаны деді мен істедім деді бүйтіп қарады да қойды кейін екінші нәрсем бар бұл жазуға байланысты мен шынымен де анау түрікше газеттерді журналдарды көп оқитын едім да и мен тілім жеңіл болатын ша сөйтіп айтты қуаныш дейді мына ә, жақта юрт деген үлкен журнал шығып жатыр жасап жатырмыз осыған сен типа главный редактор сияқты боласың ба деді да жазатын е хорошо болайын и главный гланй үлкен үлкен нелердің бәрін текстерін мен жазатын болдым да қателеспесем қазақ тілінде ана ол кезде неге алаш айнасына болмаса қазақстан заман деген газеттерге жазатынмын ше осы екі қабілет мен қазір қарап отырсам осы қабілетім және екінші коммуникация деп айттым ғой шәй ішсе қабілетім болмаса бар ғой менде екі талай осындай болуым ше өйткені ең жақын сол еді да маған жақсы жазатын мен андай шығармалар болатын үйде тоғызыншы класта жүрген кезде колледе оқып жүрген кезде түн аса амабақ деп басталады ана бар ғой шығармалар шы ына кітапты оқығанда сүйіне қалсаң ғой со мысалдар ма сразу басындағы иә н сөйтіп басталады да шығармаларшы сондықтан осы жазу қабілеті және де шәй жасау қабілеті маған өмірде былай қарап отырсам қатты өйткені асхат аға кейін маған мына кісілермен таныстырды өмірінің былай дөңгеленіп кетуіне қатты не қылды да енд қараңыздар мысалар бірзат қоам и жаңағыдай ақша берген жоқ ол кісі маған бірақ көп не берді да шынымен де өсуіме дамуына ары қарай болашақта ақша табуыңа не айты жатырын а еңбекқорлыққа қатысты ше мысалға мынандай бір дүние бар сияқты да біз кейде қатты бір елемейміз да толық не бермейміз осыған приоритет бермейміз еңбекқорлыққа ше қазір байқасаңыз көп жастар андай бәрін бірден және тез болған қалайды да енді ол интернеттің жалпы басқа түрлі дамудың әсері ма әйтеуір қалаулары сондай бірақ қарашы менде бір қызығушылық бар түрлі салаға бағана сіздер айтып саған қызығатын салаға бірақ мысалы сіз шайды жасап үйрену үшін ол жерде сізде соған деген бір кішігірім болса да еңбекқорлық болды ғой яғни бағана қарапайым қызығушылық ор еңбеқорлық орысша айтатын болсақ ше интерес соын ейі жаңағы трудолюбие болған кезде ғана барып ол бағана қабілеттілік яғни призванияға айналды ғой деймін да шай деген призвание болып жоқ мысалға деп жатырмын жоқ ол призвание дегені қараыз <қарады>, сіздің шәй деген ба мысалға сіздің шай деген әрекетіңіз бар ғой сіз оған шай оғанң еңбекқорлықты қосқан кезде бар ол сіздің коммуникация құруыңызға алып келді ғой иә әрине идея сода да ендіқараңыз мысалы құлан айтып отыр да мен бір кәсіпен айналысып жүрмін бізде басында андай кәсіп жаңадан келген кезде кез келген сала қызық сияқты болып тұрады сен әр салада өзің көргің келіп тұраы бағанағы қыз бен жігіт мысалын келтіріп жатқан сияқты и ал енді қарашы осы жерде осы салаға сен еңбекқорлықты қоспасаң яғни бағана потолокты тесіп өтпесең сіз бағана айтқандай фотодағы сияқты нюанстарды анықтамасаң онда ол сенің жаңағыдай өміріңнің бір элементіне айналмайды ғой иә yeah. мысалы қарапайым отбасындағы жар so, былай айтсақ болады ма қызығушылық плюс еңбекқорлық еңбекқорлық тең ол қабілеттілікке қабілет қабілеттілік дегеніміз андай тұрғыдан бейімділікке дейікші бір призванияға айналады қабілет болаы ма иә yeah, иә yeah, иә yeah, yeah. hey, еңбекқорлықтың ішінде иә yeah, еңбекқрл еңбекқорлықсыз <laughs> ештеңе еңбек болмайтын сияқты мысалы қарапайым жаңағ отбасыны мысалын алып көрейік иә тұрмыстаы ы үйлендің отбасын құрдың басында жаңадан ол адамды танымайсың түрлі қылықтарын былықтарын білмейсің но бірақ басында қызық болады бәрі бірақ бір уақыттан кейін ол адам бітті ғой саған ашық кітаптай болады қылықтары былықтары деген қараңыз ол кітап сізге ол адам сізге ашық кітаптай болады болды бітті енді осы жерде сен еңбекқорлық қоспасаң сен назарың сыртқа ауа бастайды бана айтқанда, hmm. де де босын, да бағанаы құлан мырза айтқандай ше ол кәсіпте де болсын ол отбасында да болсын яғни еңбекқорлық бір ажырамас элемент болу керек сияқты да барлық тұста күшті айттыңыз да мысалы мен де көп байқаймын да қазір ші instagram заманның инстаgрam поколениесын hmm. анау басында любой бизнес қызық болады yeah. бастаған қызық болады кез келген жаңа зат қызық олды о hmm. қызығушылық дәй түседі мысалы ше и андай кезең басталады таныш кезеңші hmm. бұл моментте тек қана басыңды төмен қаратасың и еңбек ете бересің болды и біраз уақыттан кейін сен уже басқалардан кішкене уже біраз жолмен жо жүргеннен кейін сен уже қабілетің кішкене болсын көп қой и нәтижесін біраз уақыттан кейін көре бастайсың да ү ү ү. мысалы инфобизнестің қазіргі осы саланың осы бизнестің дәмін сезіну үшін соңғы бір бір жыл ма бір жарым жыл шығарп ошы енді енді былай айтқан кезде ана бір бір қанша жылдық еңбектің жемісін енді көріп жатырмыз да енді ол басқаша дәм да ал бізде қалай басында қызығушылық басталады и көп кәсіпкерлерді байқаймын да уже анау бітеді ғой че то мен потлокқа жетіп қаған сияқтымын дйді е астағаныңа енді төр ай болдығой айналайын қалай птлокқа жетіп қалдың неткен скорость ғой ой деген жылдан ба мен ғоймен айтамын сен потолог емес қой сен просто ана кезеңге түстің қазір тек қана бір жарым жыл екі жыл еңбек етудің орнына сен қазір қашып жатырсың екінші деймін да ал инстаграмда наоборот осындай фокусы жоқ адамдар қызық қой себебі ол бір күні анамен бір айналысады екінші күні мынаны істеп жатырмын дейді үнемі істеп жатыр да бірақ нәтиже жоқ нәтиже жоқ олар бірақ инстаграм аудитория үшін ана қызық контент үшін қызық та бірақ бизнес үшін олар вообще қызық емес осы жерде мына тұрын йтуға болатын сияқты мысалы қазіргі жастардың немесе біздің өзіміздің әдеттеріміз қалай өзгеріп бара жатыр біз ақпарат тұтынған кезде қалай тұтынамыз фрагменттермен де yeah. яғни біздің зейініміз әбден зерігіп кеткен ғой біз ұзағырақ жаңағы кітап көлеміндегі бір іргелі мәселелерге неміз жетпейді сәйкесінше осыны айтайын ә, адамның фокусы пайда болу үшін былайа айтқан кездеше бір нәрсеге бейімдлу үшін адам 23 минут бойы былайша айтқан кезде тыныштықта болу керек тыныштық деген сөз сырттан ешқандай саналы түрде не алмау керек та мағлұмат алмау керек Қоздырғыштар. қоздырғыштар жиырма үш минут бұл қабілет қайтадан қазіргі заманда бұл өте маңызды қабілет болып қетты мысл үшін ана кейде болады бір күніқараса бір зат қосайын ша егер көп кісіге жиырма үш қаір қиын болып саналады иә егер жиырма үш қиын болатын болса мысалы жастар иә студенттер олар өзінің жасынан бастаса болады екен өзі жасы қаншада сонша минуттан отырады соны біртіндеп бір минуттан қосады керемет бұл осы минуттың ішінде дым ойламау даже и ойлайсың қараңыз и жоқ мынандай нәрсе бар да сен ештеңе істемейсің да болды просто өзі өзі ойланса өзі ойланады мысалы үшін мынандай мысал берейін массаж істеп жатыр маған келеді да мысалы үшін күнара массаж істейді бір күні бүйтіп қарасам мен массажда или музыка емес әдетте мен юutubта қойып қоядыенмін да қаңызқандай демі оформленный нәрсе жаңашы келемін кешке қарай бір интервью ашып қоямын ана н бол, болды өтті болмаса бір лекциялар ашып қоямын да массаж жасауда тыңдап жатамын ана жердеші и өзімді қатты не қыламын да түсінемін и ең уақытымды бекрөткізіп жатқан жоқпын ең сорақысы ең сорақысы сөйтіп массаж істеп жатқан кезде мен курпатовтың давостағы выступлениесін көремі ғой ана жердеші массаж істеп жатырмын анау айтады жаңағыдайшы сейчас поколение такое дейді жаңағыдай егер жиырма үш минут бойы дейді сен ештеңе жиырма үш минуттан кейін ғана адамда фокус пайда болады екен да ана зейін ашылады екен да техника иә жиырма үш минуттан кейін ғана ашылады ана жерде қарамын да мен не істеп жатырмын деп сосын барып уже қазір мысал үшн массаж жасайған кезде мен түк істемей қоямын иә ішім пыса ма бірақ ең қызығы іш пысқан кезде басталады екен ғой бүкіл жаңағы қызықтың біз қазір андай іш пыстырмайтын заман қылып жібердік та бір қиссаны айта салайыншы ыыы бағана сарбаздар кәдімгі шаулин мектебі сияқты ғой дайындалады ішінде жаңаы мастері бар ұстаздары менторлары сосын шәкірттері бар сосын бір күі бі шәкірт жаңағы білмеймін нәпісі қоса ма әйтуір сұрайды да сіз еге дейді ғой бізбен бірге тұрасыз бірге тамақ шесіз бірдй әрекет істйсіз бірдей жаттығу істейсіз біра сз мастерсіз да біз жай шәкіртпіз дейді да сол мастер айтды да мен тамақ ішкенде мен тек тамақ ішемін дейді, дейді. Мен да мен сыпырғанда мен тек сыпырамын мен жаттығу істегенде яғни толық жүз пайыз концентрациямен істеймін дейді да сонысымен ғана мастермін дейді ғой қиса демекші и, бір оқиға біреудің есігі бұзылып қалады сөйтеді да и жөндей алмайды ана замогын шы сөйтіп бір мастерді шақырады мастер келеді да анау оған дейін қанша уақытн жұмсағаын үйтіп көреді бүйтіп көреді келеді мастер тақ бір ұрады да жөндей салады анаш сөйтіп он доллар дейді қалай сен екі ақ минутыңды жұмсадың ғой дейді да несімен мен екі минут үшін сол бес доллар аламын дейді қалған сол екі минутты үйрену үшін қанша жыл тәжірибе үшін он доллар аламын дейді ғой неге мен білмеймін біз бар ғой абайдың айтып кеткен еңбек етсең ерінбей тояды қалын тіленбей деген әңгімесін неғып жиырма бірінші ғасырда тема қыып жатырмыз нағып бұл қарапайым бәрінде бар нәрсе емес ескендір мырза нағып бұл еңбек ету деген неғып еске салуымыз керек елдерге еңбек ету керек деген нәрсені мен сұрақты түсінбей қалдым неге мына ғасырда абай мың сегіз жүз алпыс жетінші сексен екінші тоқсан екінші жылдары айтылып кеткен еңбек етсең ерінбей тояды қарын тіленбей қателеспесем бұл сегіз аяқта мың тоғыз жүз сексен алтыншы жыл мың сегіз жүз тоқсан алтыншы жылы жазылған өлеңдер бұны бұнеңбек етсең ерме тауеті қарын тілеме деп айтып кеткен неге біз енді жүз жиырма жылдан кейін еңбек ету керек деген нәрсені елдерг еске салып жатырмыз да нап елдер ұмытып кетеді ебек ет еңбек етудің маңызды екенін себебі бір сияқты себебі бір сияқты сол мысалы сол кездегі қалай ұмытты қазір ұмытты тағы жүз жиырма жылдан кейін бәрібір ұмытатын сияқты ол жоқ адам жалпы психологиясы деп ойлаймын да ақша деген екі нәрсенің ғана қиын несі ғой қосындысы ғой қабілет плюс фокус деген ақша болды фокус қабілет плюс фокус соған байланысты ол тең ақша болады бір зат айтсаңйызшы ештеңке ойламау деген кішкене қауіпті сөз сияқты ше өйткені көп қазақтың істе онсыз да күнделікті істеп жүрген ісі ғой ол ше жоқ ол шынымен жоқ ешқандай қоздырғышсыз бір жерде былайша айтқанда қараңызшы жаңағы ештеңке істемеу бағана сатгурудың әңгімесін айтатын лсақ осы сәтте болу дейтін болсақ иә онда ол ең қиыны болады ен конечно бұны қалай жасайды сонымырза олкәдімгідей қабілетт қой бы ана андай сияқты ғой қараңызшы сен біркөрді фламенгода бір, бір домбыра та, гитар тартып отыр да мә hmm. мынау қалай істеді дейсің ол понятно ғой барасың ұстазға барасың ә, бір, бір доре ми фасолияда үйренесің дальше дальше домбыра тартып үйренесің қабілет қой жаңағ айтқанымыз сол ғой мен бағана құрдан р айтпадым ғой психикаға байланысты иә ол ол кәдімгідей қабілет бұл білім емес бұл қабілет біздің hmm. өкінішке орай адамдардың бәрі айтып отырын білім алып жатыр үйрену керек сонда иә үйрену керек және оны пракиковать ету керек практиковать ету керек мен жаңағы нені айтып берейін бір күні астанаға бардым да ү неде бір кездесуге болады и шашым жаңа астанда шапп киіп жүреді бәрі майланып тұрды бір анау съемкаға ма съемкаға бардым сосын барып шашымды жаңағы не қылайын деп да и керуенге барсам кәдімгідей анау бір сегіз мың теңге ма тоғыз мың теңге укладка ол кезде қазіргі укладканың өзі екі мың теңге тұраы о ол сегіз мың теңге неткен баға жарайды ана деп келетін шығар деп и жатып жатырмын бүйтіп қояды бір есімді жинасам телефон мынау ғой мен бүйтіп жатырмын ғой ойлаңашы қазақстандағы бәлкедег ең қымбат укладка неде жатырмын телефон қарап отырмын бүйтіп ше үйтіп тастадым қарасам ана жерде кәдімгідей қолбақ киген массаж енді сегіз жүз мың теңгенің укладкасы оңай жаңағы массаж жасап жылу сумен анау негізі ана жерде кәдімгідей ләззаттанып бір демалып шығатындай бір әрекет болып жатырм мына да жерде мен жатысым мынау ғой мына жерде бтіңы анау денеңіз жатыр өзіңіз жоқ иә yeah а хотя қарасаң ана кәдімгідей жуғаны ұстаған да, әр әрекетінде бір негізі ана жерден ләззат алып демалып шығуға болады сегіз мың деген не үшін төлегенін может түсінетін шығарсың сол кездеші бір айтаын деген нәрсем жаңағы не ғой осы моментте бұл алу деген ол енді бұл бөлек әңгіме бұл психологиялық нәрсе таныс психолог бар оны білесіздер маған жеке жазасыздар бұл бөлек әңгіме бірақ мына айтайышы медрек мырза қабілет плюс фокус ол тең ақша оны ұмытпау керек та и қабілет алу үшін не керек болатын болса оған дайынблоық а фокусты не деп алса бола ма мақсат деп иә иә фокустыс зейін ғой біз өмір бақи әр нәрсені үйренеміз әріпті үйренеміз сіз көп айтасыз ғой ол тақырыпшы бірақ үлкен өмірге келген кезде бәріміз ақша тапқымыз келеді бірақ неге ақша табуды үйренбейміз мысалы неге ол білім жоқ неге ақша қай кітапты білесің мысалы ақша табуды не істейтінін былай қарап отырсаң әркім жан жақтан ақпарат жинайды мысалы шы біреу будашеферді оқиды біреу жаңағы киясакиді оқиды біреу не істейді мысалы неге қа? ақша бір жан жақтан келеді ме или бір нәрсе бар ма деймін да мысалышы біреуін қарасаң жаңағыдай іі аффирмациямен келеді біреу визуализациямен келеді былай қарасаң бәрі келген кезде ақшаға да ұмтылып жатыр иә табысқа табысқа иә табыс табуға бірақ әрқайшан жан жақтан келеді сол кезде бұның бір құпиясы жоқ деген сөз бе сол кезде любой нәрсе саған ақша алып келуі мүмкін ба ол еде жоқ енді меррбек мырза қараңызшы бұл дүние біз ойлағаннан да кең деп егер алатын болсақ ә, қараңыз ақша үшін былайша айтқан кезде алла тағаланың әсері бар ма жоқ па бар бар енді алла тағаланы бәр жерде алла тағаланы көрсек болады бірақ кішкене бөлейік екіншісі сәттіліке сәт дейді ғой сәттілік удача бар ма жоқ па бар бар әсері бар ғой көп үшіншісі болды кейде бір тағдыр дейді ғой тағдырға жазып қойған бар ма бұл бар төртіншісі еңбек бар иә еңбек по сути негізі осы төрт үлкен компонент сенің еңбегің екіншісі бір тағдырыңан жазып қойд қашпайды сенен ол нәрсе үшіншісі кейде болады бір удача бір успех төртінші алла таланың бәрі алла тағала деп айтсақ болады бірақ ан терең қылып алып жатырмын да Ашу алып жатырмын ашып алып жатырмын енді қараңыз ал біз алла тағлаға әсер ете аламыз ба әсер ете алмаймыз ба жоқ әсер ете алмаймыз екіншісі тағдыр жаңағы неге сәтке удачаға әсерете әсер ете алмаймыз үшінісі жаңағы неге байланысты тағдырға айланы жа афирмация деп отырғой жағ аылсын дегенәсере ама әсе амамы әсерет алмаймыз а бзнеге әсер ете аламыз біз бір ғана нәрсеге әсер ете аламыз ол не біздің еңбегімізге тек қана ебекп ақша кді еңбекқорлық мәселесі маңызды екендігін бір білмеймін ашылған сияқты да енді қараңышы екінші жаңағы сіз айтқан элемент қабілеттілік мәселесінің ішінде екінші фокус дедіңіз ыы мынандай болуы мүмкін ба мысалы қабілет ыыы тұр фокус тұр сосын сол ақша келеді ал бірақ менің фокусым яғни мақсатым ақша болып кеткендіктен ақша келмей жатқан болуы мүмкін ба жоқ қараңызшы Ө, фокус деген не ол ө, фокус деген нәрсеі ә, ақша болды екен деп ө, фокус болмайды ғой то есть сен фокус ақшада болды екен деп ө, ақша болмайды мысалы үшін қайыршы адамның азында тұрғанда ол фокус ақшада бір ө, ақша келмейді ғой одан иә сондықтан да ақшабұл былайша айқанда кешігетін көрсеткіш басында айттық қой ә, қай, бірінші неде ай қараңыз осы жерде интернет маркетологты студенттер бар ғой олардың мен бір қызық құбылыс бақылаймын да олардан оларда мысалы осығанға дейін курсқа дейін жалпы о, орта статистикалық қазақ сияқты ол ақша тапқысы келіп жүрді мысалы миллион табу деген көбінің арманы бар иә бірақ миллион не үшін керек екен бір жоспар сызатын болса түсініксіз да не үшін миллион керек екен бірақ қалауы бар әйтеуір миллион керек деген яғни фокусының бар миллион бірақ ол курсқа келген кезінде қабілеттен бөлек оның фокусы ауысады ғой мысалы ол курстан өту керек диплом алу керек елдің алдында ұят болмау керек деген фокус ауысқан кезде оның нәтижесі автоматом ақша болып кетіп жатыр ма деген иә жоқ мынандай ғой ыстық суға шайды қоссаң ыстық суға жаңағы заварканы салсаң шай шығады да мен шай туралы тема болып отыр ғой бұл екі плюс екі солай да сен енді шай жасау көрек, мен шай керек мен шәй керекпін шай керекпін деп мына жерде шай керек туралы курс жаңағы видео қарап маған шай керек деп айта бергеннен пайда азын, ай пай жоқ қой азын аффирмация айтып қажеті жоқ просто шайға суға заварка саласың шай шығады сол сияқты ғой жаңағы айтайын деген нәрсем сенің фокусың жаңағы не бар мысалы үшін айталық клиентті қанағаттандыру мысалы үшін жаңағы сайт болатын болса таргет болатын болса таргеттің интересін жасау лидті көбейту мысалы интернет маркетолог бойынша жасай алады просто фокусы жаңағыдай білмеймін цена клиентаны санау болса ақша өзі өзінен өзі келеді ол ақша ол кешігетін автомат түрде келетін нәтиже ғой мен бір оқиға айтсам болады ма әлде бізде уақыт тапшы ма айтабеіңіз ана марғұлан ағаның несі есіме түсіп атыр да ол кісіден сұрайды ғой мыса алғаш миллионыңызд тапқан кезде жаңағы алғаш миллиард тапқан кезде қуандыңыз ба десе ол кісі бей деп түсіндіреді да ақша деген ол құрал дейді балға сияқты құрал мен ол балғаға не үшін қуанамын дейді да яғни мен балғам көп болған сайын мен шегені ойладым дейді да нді соненде мынандай түйін шығаруға болатын сияқты егер сен басыңда шеге болмаса яғни фокусың болмаса сенде балға болмайды иә жоқ ана черняктың жақсы сөзі бар ғой соған байланысты шы айтады ғой сен қанша жарата аласың соншама ақша табасың дейді енді мынандай бір нәрсеге айтайын енді кейбір адамдарға жаңағы келеді ақша ақша тапқысы келеді ақша деген нәрсе былайша айтқан кезде мынанасын түсініңізші ми үшін еңбек деген нәрсе өте ауыр нәрсе және үшін жаңаы жалқаулық деп отырмық қой жалқаулық деген сөз біздің мидың ә, былайша айтқанда иммунитеті неге өйткені әрбір әрекет әрбір нәрсе ми үшін үлкен күш талап етеді а ол былай ә, біздің дене үшін ол шығын и бұл организм ба, ми былай ойлайды так мынау қазір қатты шығынданып жатыр деп ойлайды иә yeah, иә yeah. бұны ол үнемдеу керек үнемдемейді бір ғана жағдайда егер ол оған керек болатын кайфл ә, ә, жоқ оған ә, басқа бір нәрсе алатын болса оның орнына мысал мысалы үшін айталық егер де ол қазіргі күш жұмсайды бірақ кейін эндорфин алатын болса оның нормальной екен деген сияқты оған бір идея келеді сол сияқты бірақ кейбір адамдар бізде ақша алады жұмыс дейді. бірақ қарасаң анау адамда ә, не жоқ дамымай тұр жаңағы неге өйткені оған ә, айталық жаңағы алдындағы отбасылық салыққа байланысты жұмыс жасайды екі жүз мың теңге алады екі жүз мың теңгесіне ана организмге ешқандай эндорфин бөлінбейді да ешқандай қуаныш әкелмейді екі жүз теңге ләззат алмайды иә сөйеді да бір рет істейді екі рет істейді үш рет істейді содан кейін барып айтады е айналайын қоя ғой сен бұдан былай үйде жат дейді оған шы былайша айтқан кезде оған ана воля болмаса бір не керек болады да а хотя когда как егер жаңағы ақша табуға байланысты фокус деп отырсыз ғой егер де ол екі жүз мың теңгесіне оған эмоция беретін нәрселерді е жұмсайтын болған кезде с авто фокус кетеді автоматически мида проблема болмайды ақша табуға байланысты дұрыс айтасыз көп адамдар айтады ғой қанша тапқым келеді дейді миллион таққым келеді деп айтады а фактически оны қаламайды да а мен бір зат қайқа жарату керек еін білмейді ол ақшаны менде мынандай сұрақ болып жтыр кешіңіздер қарызға береді айтсаң андай қарыз деп крышаны істеп береді ананы істеп беретін деп айтады да а бірақ ол миға ол түсінбейді ғой ол мамаға крыша деген нәрсеші ол сезім болу керек та енді схема өте қарапайым нәрсе ақша ол бір затқа айналады ол зат саған сезім беру керек сезім Үху. ол сезім саған миыңа обратнай связь что мынау еңбек ақшаны алдында еңбек бар ғой не зря болды келесі жолы саған ол жұмысқа барған кезде кейбір адамдарда жаңағы ақша ақша үшін емес бір бақыт үшін деп болады бірақ анау ақшасы жаңағы ақшасы сезім сыйламаса адам ана ми к адамға ба, бар айтқан кезде бір мағынасы тірлік болады енді қаерде проблема болады бізде ақша бір затқа айналады дарбазаға болмаса пердеге болмаса там бір зат жаңа білмеймін не бар кірш асына деген мамаға көмек деген нәрсе бірақ бұл сезім бермейді да сол үшін бұл бір рет екі рет үш рет төрт рет болды одан кейін барып қанша жерден ақша төлесең де ана адамға шқандай бір пайда бермейді ол сезім бермеу менің сезін алмау қабілетімнен боуы мүмкін ғой ол да мүмкін бірақ ол сезім е сезім бермейді да білмеймін массаж алмайды бі мысалы біз мынандай да бәріміз тренерміз мысалы бокс тренері ол бокстан жаттықтырады мысалы біз көбінесе мен байқаймын адамдардың қалай жаңағы әл ауқатын жақсарту бойынша біраз зерттенеміз көп ізденеміз не қандай проблемалары бар жеке проблемасы бар ойындағы проблемасы бар ма мысалы сіз мысалы бір адам келсе соны қанша уақытта миллион теңгеге жеткізе аласыз табыс айлық табысына адамның өзіне байланысты психологиялық проблемамыз болса мен ол кісімен жұмыс істей алмаймын бірінші жоқ жақсы мен мынаны алып келе жатырмын не болмау керек чтобы сіз жаңағы жарайды не болу керек оны миллион теңге жеткізу үшін қандай болу керек қандай шарт алшара шарттары ә, шарттарын ә... бір товарды немесе бір затты таңдаймыз көреміз жоқ адамның мүмкін бір жаңа жеке нелеріне келейік жа, мысалы да бірінші иә жаңағы мысалы жауапкершілікті болу керек па сізді тыңдай алу керек па мысалы шы құлан мырзаға мен сырттан қарап айтатын болсам мен келіп жүреді ол кісілер и кім атады бұл кісі де ше андай кісілер болатын сияқты құлан мырзаның өзі сияқты айтқанын істейтін адамдар болды айтқанды тыңдау керек иә сондай ма неке иә айтқанды тыңдау керек содан кейін несі өзі не болу керек та айтқанды тыңдау керек деген астында көп жатыр ғой енді пікірін қоспайды пікірін қоспайды эгосы жоқ оның бәрін тыңдайды істейді қабілеті болу керек па болу керек мысалы бір саланың бір маманы болу керек па не болу керек ол хотя бы маған сөйлесуге келіп тұрса ол адам болады ғой ол адам болады ары қарай ол жаңағы жоқ Жа, қабілет қабілет керек па керек жоқ па қандай қабілет керек болмаса сату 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 сатуа өйткені сатқан кезде ғана ақша келеді ғой содан кейін екінші қабілет мен ойымша адам сеніп келсе сол нәрсеге а менде сұрақ ғой мысалы егер менде сату қабілеті бар болатын болса мен не үшін келемін ұлан мырза а онда көп қой потому что сатқан кезде сен айтқ үш жүз мың сатып келеі бірқми миллион тапқым келеді ал үш жүз мыңға сату мен миллионға сатудың не, не айырмашылығы бар бұ бастау бастауы онда психологқа тірілеміз құлан мырза көмекші емес болып қалады жоқ психологтар сізге қараңызшы психолог пен коучтің айырмашылығы коуч деп айтпай ақ психологтар сенің нәтижең қызық емес психологқа барғанда кезде сен өзіңнің проблемаңды айтасың специфический сол проблеманы білемін бір травма кішкентай кезі мындай болып қалды деген сияқты соны шешіп береді и психологқа сенің жетістікке жетуің қатты принципиально емес оған ол қызық емес ол нәрсе жетістікті басқамен өлшейді олар басқа нәрсемен өлшейді иә жетістікті ал мына жақта ол ақшаға нәтижеге бағытталғаннан кейін бұл жерде бұл кісіені больше коуч сияқты ғой енді қанша уақытта дайындай аласыз бір миллионд ма бір миллион теңге өзімнің бақылауымда болады ғой всегда иә сіздің бақылауыңызда болады бір ай бір айда иә бір айда уже точно жеткізе аласыз иә мен қазір ол тура сондай жағдай ініммен болып жатыр інімнің өйткені інім прям ноль мен айтып отырмын сен мынаны істе мен айтамын да қазір ереже мынандай мен саған айтамын соны істейсің болды ешқандай қанша ақшасы болу керек хотя бы бір елу мың теңгесі болса жетеді негізі елу теңгесі болса жетеді соған ә, бүйтіп ә, бүйтіп енді бұл жақта енді ә, л бір қазір... миллионға дейін қанша есе өсім ол сұмдық қой ә, ә қараншы, бұл кісі содай ял жоқ енді қараңызшы былай ғой елу мың теңгеден ертесіне сен жетпіс мың қылсаң оны ары қарай тағы болады ғой бір оқиғаны айтып дәл мен студент кезімде сотка схема мынандай еді менің Ә, кез келген мысалы сізден сотка көремін ба иә yeah, сізден сатып аламын сотканы үстіне екі мың теңге көрсем сата беремін мен олxсқа саламын сата беремін олкста ә, сол сияқты мен көп телефон сатамын мен арманым мынандай болды сол кезде мен қазір күніне жүз телефон сатсам екен жақты. Көрсетем, берем, деген сияқты үстіне екі мың теңге қоссам сата беремін деген сияқты сол сияқты негізі сататын зат көп қой и ақша көп негізі ақша нарықта миллион бар миллиард бар ол просто сенің қалтаңда жоқ ол егер де ана адам шынымен мынандай нәрсемен келетін болса маған ұлан мырза жоқ бір айда там бір миллион нереально дейтін болса мен айтамын оған демала бер онда болды потому что ол сенбей тұрса мен қалай көмік оған ал сеніп тұрса иә ол мен қазір менің айтқанымды істеп иә менде болады деген сияқты менің схемаларымдың бәрін бірдей орындап жатса бір айда болады бір миллион деген күніне отыз үш мың теңге ғой а отыз үш мың теңге дегенің ол бес мың теңгеден алты тоуар сатсаң болды ғой алт тауар сату үшін сен таргетке там бір клиенттің бағасы бір доллар болса алты доллардан жұмсайсың болды ғой оның не қиындығы бар Құрdo. шашып тастады шашып тастады ғой бір миллион деген сіздің алдыңызда әшейін бір бомба тиын болып ғой жо мен е е бес тауар аламын ой сразу ол бйтіп тестировать етіп о схеманы қайдан біледі екен л қуаныш мырза өзі білеі рахмт құлан мыра әдемі айтты как раз сол оқырмандар бір схема бастарына болсын деп өйткені қабілет дедік анау мынау дедік та мысалы а мынаған қалай қарайсыздар генри форд айтады генри форд па рфейдер айтады ғой шығынға қарама табысты ойла дейді мысалы ең бастысы табысың шығыннан асып кетпесе болды дейді да. мен көбісе байқаймын сіздер от души жаратасыздар мысалышы так мысалышы от души табасыздар и от души жаратасыздар мысалышы аямайсыз мысалы одан проблема жоқ ол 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 мысалы а көп адамдар керісінше мысалы бағанағы сияқты ғой жинауға тырысады кішкене ақша болса жинай береді мысалы да өйткені ертең құдай біледі қандай күн болып қалады деген сияқтышы жинағаннан бөлек жаратқанда да андай бір қиналып амалдың жоқтығынан жаратады сол сол иә амалдың жоқтығынан жаратады ғой жаңағы одан айтамы мысалы ақшасы тұр қию мүмкін туысқандардың жаңаы тойына анау мынауға бірақ қуаныш мырза сияқтықұлан мырза сияқты бұл жарату жағынан мысалы әлі білмеймін да мейрік мырз жаңағы сөзімнің басында бизнес класс үнемі сіз мысалы бизнес класста жүреіз дубай сегіз жүз мың сурет оны айтпай ақ қо ііі мысалы ең мықты қонақ үйлер мысалы да и мен үнемі білемін қуаныш мырза андай да тренингке барамыз ғой мысалы ресейде болсын десе випті алады да барып ше ең қымбатын алып алады барып ше е айтамын да қуаныш мырза чуть чут төмен түссек разница жоқ қой сол жерде несі бір әңгіме ғой иә иә жоқ ана и мен таңқалғамын да қуаныш мырзаданшы маған ешқашан ақша табу деген проблема болмаған дейді да миы несіменші қандай не болу керек деймін да жоқ меекмыра жаңағы сияқты ғой қараңызшы бай адам бұл ақша таба алатын адам емес бұл ақшаны жарата алатын адам қараңызшы біз мен сізге айтайын өкінішке орай бізде адамдарда бізде деп мен бәрін топырақ шашпай ақ қояйын бірақ мен көп көпбақауы бойынша Ә, бізде адамдардың киіміне қарайсың безвкусной киінген мен өзімнің вкусым бар деп айтпай ақ қояйын ә, екіншісі үйлерін көресің ремонттарда да быт шыт ақша жоқ мана квартира қарш бес жүз неден да крышаға кіріп алматы қаласындаы бес жүз мың теңгеден жоғары квартираы көрңізші ә, вообще не неадекватный ескі ескі мебельдер ана бір аркалар тұрады безвкусный машиналарын қарайсың безвкусный арақ ішкендерін қарашы элементанн ішкендерін ана жерде арақ ішуде бір несі жоқ безвкусный білмеймін демалған демалыстарын қарашы тоже безвкусно көп жердеші қарайсың да бізде ақша табумен бірге ақша жаратуды деп негізі үйрету керек та мен өзімне қараймын мен қазір негізі соны үйреніп жүрмін то есть ақша табу шынымен де бұл қатты қиын нәрсе емес ақша табасың егер оны ұқсатып жарататын болсаң ұқсатып жарату деген не ол ұқсатып жарату деген сөз жаңа сияқты ғой блин өміріңе бір эмоция неге қарайсың ғой бүйтіп қарайсың не үшін өмір сүресің білинін сол ақша ыыы ақшадан бір негізі былай былайша айтқанда бақыты болу үшін а бақыт деген нәрсе былайша айтқанда гормон ғой ол эндорфин ғой былаша айтқан кезде эндорфин бөлінсе сен там бақытты боласың да енді қарап отырсаңыз жаңағы неде ақша ақша жаратуға байланысты мен ойлаймын блин осы бір қайтадан айтаын ақша жаратқан адам ғана бай болады жаратпаған адам бай болмайды ғой сондықтан мен үйреніп жүрмін өте жаңа неге байланысты ыыы ыыы со вкусом демалуға со вкусом үй соғуға машина алуға деген сияқты іратсеалқ емес бір қарапайым бір нені айтып көрейінші ақша жаратуға айтып көріңізі екі мың он бес қой дейм қатееспесем болды да сол жерде бір қызық айтты мысалы біз мейрамханаға барамыз отырасың тамақ алып келеді жеп аласың бәрі күшті сосын есептелеуг келген кезінде счетты көресің де ана бар бір ана немен бір қарсылықпен ше неге сонша шығады не деген әділетсіз деп жаңағы бәрібір төлейсің бірақ ана бір бр бүкіл эмоцияны бұзып төлейсің да немесе жаңағыдай бір пәтер ақыны төлейсің немесе баланың бір үйірмесін төлейсің немесе әйеліңе бірдеңе алып берген кезде ана соңына келген кезде ана сезім жағын білдіріп жіберу да мысалға ақыры сен отырсың тамқ ішіп немесе қарапайым пәтер ақыңды да ақыры төлеп жатрсың сонда бір андай бір бір, бір, бір ризалықпен осының өзі біраз әсер береді деді одан кейін мен практикада көрдім да соны ше кәдімгідей анау саған білмеймін сол бір жерден алатын сезімдеріңді еселей түспесе еш ұтылмайсың да одан енді бір жаратудың ең бір болмашы тұрмыстық мысалы сияқты да ең бастап кезеңнен ана бәрімізге нәскиге қызығады ғой мысалы бірақ ешқандай адам мысалы осындай әртүрлі түсті түрлі түсті нәски киюге бірінші духы жетпейді да енді қарашы егер носкиді өзі таңдай алмаса қандай нәски ки онда басқа адамның не ойлайды дегенмен қалай ол құтылады құтады ме туралы не ойлайды мен туралы не ойлайды деген ең үлкен нәрселердің бірі ол қорқыныш қой адамның психолоиялық түрі дегікші мына жерде носкиің рекламасы күшті кезінеді иә ана бар ғой сол соғыс қой мысалы шы ей таза носки таза киемін болды ма бола жоқ носки кигенде үйде үйде мамаларыңызбен әңгіме жоқ бастапқы кезеңде енді үйреніп қалдым болд болды қызыл мен қызыл носкимен болды ма тойға баратырмын ғой мама айтады шешіп тастайды н болды әңгіме болды ғой иә болды меррек бола болдмаса әңгіме бомаған сияқты менде де болды жоқ қараңызшы бұл баке бұл соғыс болады егер сн бұл соғысы жеңбесең бар басқа соғыс жеңе ай й ә, носкиден бастайықшы элементарныо мысалышы егер носкиді өзіміз мынағандай түрлі түсті носки кие алмасақ онда басқалардың ойымен қалай ы есендр мырзаға келесі жылы әдемі носки құлан мырза бір биснеске алып беріңізші ә, болды адам о айтшықш мыра маны айтаышы иә бұл мейрбек мырза носкиді айтты қуаныш мырза маған іш киімді айтқан ойбай ұялып отыр едім айта береі ашылды е қыздар отыр мына жерде енді қыздар отырса да айтайын іш киімді бізде мынандай ғой наоборот сыртқа көріну үшін сыртымыздың бәрі әдемі анау қуаныш мырза жаман айтады а бірақ мынау өзім білемі сондай адамдарды ана іштегі ана майкасы ауыстырмаған болуы мүмкін іш киімі білмеймін енді мынау ұят болса да айтайын там көп уақыт анау кие беруі мүмкін енді поношенный да енді ана жерде немесе и футболкасы немесе сол сияқты негізі іштен басталса сол нәрсе негізі қатты бір состояние береді екен әке манандай бренд ашайын дегенмін қандай ба іштен басталған өзгеріс деген іш киімдер бренді да мен сосын антұрады іштен басталған өзгерістер деп көрінбейтін өзгерістер деген жоқ мынаны қараңызшы құламырза күшті нәрсе айтып отысыз да носкиің тесік болған ма сондай сәттер сіздерде ой бітті ғой аяғыңның ұшы тесік болады мысалы ше и тілеп отырасың ғой қаз р досыңы үйінен шақырып қалмасын депші шақыады ғой үйе ең мысалышы ең бірінші бастап келгенде анау бастығың әлі ол кезде не ғой мысалы бастығың үйіне шақырып қалады ма бүйтіп ана арасына тығып жібесің ғой жоқ қылып жібере абасың а сен ойла тесік носкимен ана жерге бір переговорға немесе жыртық бір киімің бір жеріне болып қалды ойың бәрі қайда болады сенің ананы көріп қоймасын деп ойлап отырасың қабіет болмайды ғой сен анамен переговор анамен бір ұсыныс жасау сен оны ойламайсың сенің ойыңның почти жетпіс пайызы мына жақта тұрады жаңағы несіменші мәкее сізге айтайын ба қараңыз біз адам бір адамды айттық қой бай деп қалай білеміз адамның алған машинасына басында бұл дүниесіне қарап білеміз ғой иә бай баймыз е иә қарайсың иә мысалы sí, үшін қарайсың айфон бәрінде айфон он екі иә бәрінде айфон он екі егер тек қана айфон он екімен қарайтын болсақ аыналардың табыстары бірдей екен деп ойлап қаласың қателесесің деп қоямын да жоқ бірнәрсені өлшейсің ғой мен сіздерге бәйке бар ғой иә елу мың теңгеге бай болудың формуласы мынау елу мың теңгегеші бай болудың формуласы қараңыз Ә, біз айтышық қой мысалы үшін егер сенде айталық лексус иес үш жүз лексус болса басқа бірде ү з лексус үш жүз болатын болса жаңағы екі жүз үш жүз болса жаңағы машина алайықшы ә. сен демек табысың бірдей дегенсің ғой губо говоря олай болмауы мүмкін бірақ сөйтіп көрінеді сондықтан ә, кез келген қазақстандағы кез келген миллиардермен кез келген миллиардермен бір тең болу үшін ең біріншісі ең арзан вариант бұл туалетный бумага <laughs> ең арзан туалетный бумага мен ең қымбат туалетный бумаганың арасындағы разница мағзан болса үш теңге болды туалетный бумага ең бірінші жұмсақ ол өзі бар өзі білінеді ұстап көрсеңіз бағасы білінеді с бәрі білініп тұрады қараңыз елу мыңға екіншісі примерно бес мыңға ма бес мыңға может б сегіз мыңға сегіз жарым мыңға он жеті теңге он жеті мың теңге іш киім футболка не негізі іш киім қымбат екен иә қымбат нормально осы темадан кейін көрейінші д магазінге көре салайын дегмін ғой несімен ше в общем біре барақолкүнді не ре мен ана жақтан қатты немесе ғо арнайы іш киімнің дүкендері екен кіріп қалсам құдай ау майка он сегіз мың теңге дейді ғой есімен ше недеген о мен алдық қой енді мен вот өзімнің қорқы ана не дейді ана іштегі анау немді жеңу үшін алдым да сол кездері шелимті зеру үшін иә анау анау басымдағык мереке мырза приятно ғой иә менің есімде осы қуаныш мырза екі жылдан бұрын алдым қалай шығасың ешқандай ешкім көрмейді ғой өзінше болып жүресің ғой анау ғой көрінбейтін өзгерістер дейді ғой жоқ ең соңғы мәке қараңызшы бұл бұл қандай нәрсе жоқ бұл қазір айтуы мүмкін да мыналардың несі ойбай әңгімесі не болып бірақ жаңа айтып мырза айтып жатыр маған да достар ол үлкен өзгерістер алып келген вот мысалышы жаңағы душың сенің күнделікті мысалы ә. шы киімің нәскиің іш киімің вот содан басталады вот онсыз сендер бай боламын деп ойламай ақ қойсаңдар жоқ ба просто көрсінші просто әшейін бар ғой бір жап жаңа жаңа айттым ғой р ағылшынша бұл бізде іш киім деген жаман көрінеді ғой негізі андеруер дейді ғой uндеrwер деген сөз іі киімнің ішіндегі иә асты иә несі жаңағы майка де футболка деп саналады киімнің астына тұратын деген сөз ғой іш киім киімнің ішінде тұрады деген нәрсе просто бар ғой андай не емес арзан емес бір сәл сапалысын бар ғой алып киіп бізде ютубта отырған адамдар енді бәрі по любому смартфонмен отыр ғойосы немен отыр бір нелері бар енді енді де адам емес қой жаңағы отқан отықан жоқ қой айтайын да просто бар бір елу мың теңгені өздері жаратып көрсінші ощущение бөлек қой есден түсіп кетті кейін жаңағы мамаға барып айтамын ғой қымбат сөйтсем қуандың ба дейді да сөйтіп бір күні тыңдамасаң әкелдім ананы шы нең бар ода дейді д не разницасы бар дейді көрмедік пе деп едім сол сияқты анау кейде осындай қарасаң күлкілі и бір әңгіме болуы мүмкін бірақ сен тыңдап көрші мен содан кейін өмірімде бағана бүкіл осы уақытқа дейін біздің бүкіл бағдарламамыздың негізі түйіні анау ғой тыңдашы болды ғой миыңды қоспашы істеші элементарно содан бастап көрші и сен сол кезде өміріңнің сапасы қалай өзгеріп жатқанын сезесің ал ол өзгеріс сезген сайын ми не дейді а мынау жақсы нәрсе екен ғой дейді мысалышы сөйтіп сен екінші рет оны жасаған кезде бағанағы сияқты еңбек қиын болып көрінбейді да саған не yeah. үшін қарашыүіжоқ не үшін жоқ не үшін еңбек етіп жатқанымызд быа қараңызшы мына жаңағы әңгімеден келеді ғой жалпы біз не үшін бай болғымыз келеді бәрі айта берді әртүрлі сөзбен yeah. бірақ мынау ғой өмірлік стандартымызды көтеру үшін не үшін біз машина алғымыз келеді потому что негізі былай түсіндіріп бергенбіз бірақ негізгі өмірлік стандартымызды көтеру а өмірлік стандарттың жаңағы темада елу мың теңгеге спокойно көтеруге болады да болты әдемі yeah, болды иә негізі әдемі болды бүгін ұнады маған иә прям кайф болды сонда ақша табу үшін ақша жаратуды үйрену керек қой иәқш yeah. жоқ қазір мынау ә, әңгіменің барысында соңында қазір біздің ші басқа жаққа кетіп қалды ғой и ана басы шаршап кетуі мүмкін бұл кісіге мен ойлаймын екі рет үш рет қайталап көріп алу керек ә, өйткені біздің неде қазір басында бірденен иә қабылда крышаны аз жарып жібереді бір иә сондықтан да бір екі рет үш рет төрт рет қателеспесем тегін иә ютуб иә бн тегін иә сондықтан бір екі үш рет қайталап көріп алса болады носки туалетная бумага обязательно ол айтылып қойды қойайтып қойшы жазылсын бөлісін мына тақырып мынау мен ойлаймын бұл барлығына достарына чаттар бәріне кететін тема ғой негізіше ақша деген ол бәрінің семьясыдан сөйлесетін талқылайтын індімізді айтпаса да біраз бір індеме көретін тақырып қой негізі мандай ғой негізі біз мынау төртеу түгел болса деген э, бағдарламаның ә, біздің үлкен миссиямыз бар бұл мына халықтың былйаанда ә, газет болып жатді ғой халық үні деген бұл сияқты мынау біздің негізгі көрермендер біздің негізгі аудиториямыз бұл қазақстанның барлық адамы емес қой бұл белгілі бір ә, былай ойлау иә мен, мен өзіміздің аудитория қатты қызығамын сапалы аудитория бірақ бұл сапалы аудитория осымен бірге бұл тәрбиелі аудитория ә. кейде айта алмайды кейде үндемей қойғанды жөн көреді ә. сондықтан осыншама қазір енді қырық мыңға жуық адам көрді дейсіз ғой қырық мың адамның жан айқайын ұят та болса өзіміз шығарып жүрген адамбыз жақсылыққа ортақ болу біз қазір мынау проектің қазір біз ешқандай да бір майндсет жасап жатқан жоқпыз қы, былай көп адамдар айтып жатыр жаңағыдай мәссаған үлкен курстарды ала алмайтын жаңағы инсайттар жаң не алып жатырмыз дейді келесі жолы жаңағы бұдан да тақырыпты ашамыз бірақ мен ойлаймын шынымен де алып жатқан болсаңыз жақсылықтың таралуына ат салысқан жөн деп де ойлаймын әрине бізде бұл жерде өзіміздің жаңа пендешілігіміз бар еді бізге де қызық подписчик көбейсе өткенде соңғы неден бастап көп адамдар қосылды иә қанша адам қосылды прям бес жүз адам қосылды каналымызға бес жүз адамиә алла разы болсын алла разы болсын сондықтан да бүгін ііі үш осындай син шот отыз тоғыз мың тоғыз жүз теңгелік бұл еще ұны сатып ала алмайсың иә бұл нон стоп жазып тұр ғой нон стоп прогресс дейді үздіксіз хит болып жүресің ғой мұны киегенде өшеде көргенде таниды иә өздері сондықтан да егер шынымен де ұнап жатқан болатын болса онда қандай шарт береміз мәке не үшін беремін мына утболканы комментарий жазып жатыр жазып жатыр бұленді бұдан да бір анау қандай не қылсақ болады қандай тағы да активизои жасасақ болады мықты комментарий жазу керек ең көп лайк жинаған комментарий иә иә со соған үшеуіне бері алғаш алы үшеуіне берейік нарық шешсін иә иә нарық шешсін оны топ комментке ма иә нарық шешсін онда комментарий жазасыз бірақ мынандай ыі ә, біз мойындайық бір өтірік ііі ә, мынау комментарийді оқып жатқан адамның ата анасы сау болсын деген әңгіме керегі жоқ иә yeah. то есть адекватно жақсы комментарий болу керек и yeah, like лайк сұрамау керек иәлайөзі лайк сұрамау керек ол от души болу керек шынымен сондай сен коммент жазу керексің саған адамдар өзі лайк басқысы келу керек қой иә yeah. yeah. и және сізді көрген кезде бір қарап лайк басып қойыңыз да ана адам көмектесіп қойыңыз если что бот екенін біліп аламыз біле ласың ба <x2> о мына кісі бізде айтишник біліп қояды ол қып қызыл сондай маман өзіегіз очкине қарасаңыз көрініп тұрады айтишник екені екен, бар ғойза красавчик достар өткен бағдарламада ғай да айтқан сыйлықтар осы видеоның асты жағында барлықтарыңызға рахмет бөлісіңіздер жазылыңыздар келесі бағдарлама сыйлықтарды беріп жатырмыз ба негізі иә беріп жатырмыз кітаптарды бердік жүз долларды бердік тағы не бар құпияларды бердік а зу менің қазір зум сессиям бар әлі и ә. ә, мына нені бердік жаңағы қазір соңғы комментарийде жаңағы не сұрады соны бердік өзі сұраған нәрсеін бердік ә, деп ойлаймын ә, келесі осы бағдарламаның несінен кейін мынандайдың үшеуін береміз сондықтан рұқсат болса осымен тәмамдайық сізге рахмет жақсы келесі бағдарламаларда жолыққанша достар сау болыңыздар